Қайырлы таң, қазақ елі. Алтай арнасында Алтай таңы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгін бізде күнтізбеде 9-шы қазан сәрсенбі. Бүгінгі күндеріңізге сәрсенбі сәттілік дейміз, және де күндеріңіз сәттілікке толы болсын дейміз. Бүгін не аптаның ортасы, 3-ші жұмыс күні, алда міне 2 жұмыс күні ғана қалды. Қалған жұмыс күндеріңіздің де табысты болуына тілектеспіз. Бүгін сіздермен 2 сағат көлемінде дидарласатын мен Кәусар Идаятқызы және менің әріптесім Алмас Келесбай. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, сіздермен қайта тікелей эфирде 2 сағатта қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгін сәрсенбі, сәрсенбілерің сәтті өтсін дей келе, біз таңғы эфирімізді бастаймыз. Жалпы енді таңның ертең деп жатырмыз, таңғы бағдарлама, егер де біз күліп оянатын болса, осылай көрермендеріміз бізбен бірге күліп таңдарын атыратын болады. Сондықтан да құрметті көрермендер, сонымен қоса естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде 9-шы қазан деп жатырмыз, бізге айтар қандай да бір сауалдарыңыз болатын болса, немесе бізбен бөлісетін қызықты ақпараттарыңыз болса, я болмаса жақындарыңызды туған күнімен, қандай да бір мерекемен құттықтағыларыңыз келетін болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар, немесе экрандағы көрсетілген номерлерге WhatsApp желісіне хабарлама жіберіңіздер, біз кері байланыс беретін боламыз. Құрметті көрермендер, бүгін сәрсенбі, сәрсенбілер сәтті өтсін дей келе, сіздерге таңғы ең алғашқы сауалдарымызды жолдамақпыз. Сіздер таңдарыңызды қалай атырасыздар, күндеріңізді неден бастайсыздар? Кәусар ханым, дәл өзіңізге де осы сұрақ, таңертең неден бастайсыз, таңыңыз қалай атады? Жалпы енді таң дегеніміз өте бір күннің қалай өтуіне тікелей байланысты, сондықтан да таңертең міндетті түрде ең алдымен ұйқыдан ояна сала менің ойымша көтеріңкі көңіл күймен ояну керек. Яғни егер де біз көтеріңкі көңіл күймен қуанып оянатын болсақ, арайлап атқан таңға шүкірлік етіп оянатын болсақ, менің ойымша барлық күніміз энергияға, сондай бір қуанышқа, шаттыққа толы болады. Сондықтан да таңертең оянарда осы күліп ояну маңызды. Әрине сонымен қоса ескеретін жайттар өте көп. Себебі таңертең күнделікті бір уақытта оянған абзал. Ең бастысы себебі әрине бір уақытта күнделікті ояну үшін ертерек күнделікті кешке бір уақытта ұйықтау керек. Ол дегеніміз жоспар ғой. Яғни таңертең адамда жоспар болғаны абзал. Ол үшін мысалы жоспарды таңертең ұйқыңыздан оянғаннан кейін жазсаңыз болады. Яғни бүгінгі күнімді қалай өткіземін, бүгін қандай істер жағынағы жасауым керек деген сияқты. Немесе күнделікті кешке жақын ертеңгі күнге жоспар жоспарларыңызды құрып қоюларыңызға болады алдын ала. Сонымен қоса әрине сол жоспарға қарай алдымен міндетті түрде мысалы біз таңертең ояна сала тісімізді жууды, я болмаса бетімізді жумауды ұмытып кетпейміз. Бұл себебі бізге әдетке айналып кеткен, сондықтан да таңертең менің ойымша жақсы әдеттерді қалыптастыру өте маңызды. Әсіресе таңғы жаттығу дейміз, күнделікті айтамыз, таңғы жаттығу, таңғы асты ішу, бұның барлығы адам денсаулығы үшін өте маңызды. Өте тамаша, бұдан бөлек бетімізді жуу, таңғы жаттығудан бөлек таңертең ерте тұрған кезде бізге бір стакан жылы су ішіп ағзамыз үшін өте пайдалы нәрсе. Ол бірінші біздің ағзамыздың түнімен шөлдесе, сол шөлін басуға, екіншіден ұйқымызды ашуға осы бір стакан ғана жылы су көмектеседі. Ал одан бөлек сол суды сіңіру уақытында ол 15 минутқа ғана бос жүрмей біз таңғы жаттығуды жасап үлгереміз, яғни аяққа, қолға, мойынға, белге деген сияқты сол жаттығуларды жасап өзіміздің ұйқымызды ашып алсақ болады. Яғни таңғы ояна сала алғашқы 20 минутымызды дәл осы нәрселермен өткізетін болсақ, біздің күніміздің ары қарай энергияға толуына бірден бір кепіл болатын нәрсе екен. Тамаша, расымен де таңғы жаттығуға ары кетсе бір 5 минуттан 15 минутқа дейін аралық жеткілікті болады. Сондықтан да таңғы жаттығуды міндетті түрде күнделікті жасау керек. Ол деген сіздің күні бойы, яғни денеңіз күні бойы жұмысқа барлығына алдын ала дайындалады. Сондықтан да таңертең қатты бір күрделендіріп қажет емес, бар болғаны жеңіл, өзіңіз білетін жаттығу түрлерін жасау керек екен. Расымен де сонда біздің таңғы жаттығу жасасақ, ол да бізге күш қуат береді. Яғни күш қуат алу арқылы біздің жұмысқа баруымыз барлығы бір керемет жоспарға сай жүретін болады. Әрине осы тұста міне қазір бізде күз мезгілі ғой. Күздің міне 2-ші айы, қазан айы, күздің алғаш жапырақтар міне түсіп, даланың сап-сары әп әдемі алтын түстес болып жатқан кезеңі. Осындай сәтте таңғы жаттығуды үйде жасағыңыз келмейтін болса, далада я болмаса саябақтарда серуендеуге болады. Таңертең мысалы 1 сағатқа болсын ерте тұрып, күніне 10 мың қадам болсын, я болмаса бір 5 мың қадам таңертеңгілік жүріп өтсеңіз, бұның өзі сіздің денсаулығыңызға өте көп пайдалы. Егер де таңертең үлгермеген күннің өзінде таңғы жаттығуға 5-10 минутыңызды арнап, күнделікті кешке жақын жұмыстан
шыққаннан кейін осы 10000 қадамды әрбір адам жүрген абзал екен. Өте тамаша. Ал бұдан бөлек таңғы уақытта біздің ұйқымыздан оянатын уақытымызды күнде белгілеп отыру қажет, иә. Яғни күнде бір уақытта 7-ден немесе 8-де емес, күнде ең ары барды дегенде максимальный уақытта 6-6:30 деп қойсақ өте тамаша болады. Неге? Себебі ерте тұрсақ біздің уақытымыз жағынан өзімізге пайдалы болады, және де біздің жаңағы күніміздің берекелі өтуіне бірден-бір алып келетін осы күнде таңертең ерте тұру. Ал ол ерте тұру үшін не істеу керек? Әрине түнгі бірдің алдын ерте ұйықтау керек, иә. Ұйқымызды реттеп 7-8 сағаттық ұйқы нормасын қойып, солай өзіміздің ұйқымызды реттеп осындай бір жетістікке жете алады екенбіз. Тамаша, дұрыс айтасың. Әрине дегенмен де енді міндетті түрде 6:30 демей, егер де сіз қазіргі таңда 9-да немесе 8-де оянып жүрген болсаңыз, онда күнделікті 8-ге будильник қойып жүрген болсаңыз, ертеңге мысалы 7:50-ге қойыңыз. Одан кейін келесі күні 7:40-қа, одан кейін 7:30-қа, сол сияқты аз-аздан былай уақытты кері шегеру арқылы сіз біртіндеп үйренетін боласыз. Егер де мысалы күнделікті 9-да оянып жүріп, аяқ астынан оятқышты сағат 6-ға қоятын болсаңыз, онда сіз әрине бірінші екінші күні тұруыңыз мүмкін, бірақ үшінші ары қарай қалған күндері сіздің тұра алмауыңыз, және де бұны қой бұл менікі емес екен деп қойып кетуіңіз мүмкін. Сондықтан да құрметті көрермендер, аз-аздан асықпай бастаған дұрыс дегіміз келеді. Әрине енді таңғы жаттығу деп жатырмыз, таңғы жаттығуды міндетті түрде жасау керек. Дәл қазір сіздердің назарларыңызға таңғы жаттығу айдарын ұсынамыз, құрметті көрермендер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер! Алтай телеканалымен бірге таңғы жаттығуды бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Бірге. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі жату оң қолдан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі оң қолдан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Сауырып. Аяқ аттарын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Келесі. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар! Иә, құрметті көрермендер, араға аздаған үзіліс жасап сіздермен бірге тікелей эфирге қайта оралдық. Жаңағыдай соңғы сөзімізде біз таңғы жаттығу туралы айтып жатыр едік. Ал одан бөлек біздің енді өрбітетін әңгімеміз таңғы ас туралы болмай. Жалпы Кәусар, таңғы асты өзің қаншалықты ішіп шығасың? Көбіне таңертең уақыт тығыздығына байланысты міндетті түрде ішу деген нәрсе бар ма сенде? Әрине мен таңғы ассыз өзімді таңертең оянып тіпті күнімді елестете алмайтын болатынмын. Себебі бұл біздің кішкентай кезімізден бастап қалыптасқан әдет десек те болады. Яғни міндетті түрде отбасымызбен отырып таңертең бірге ас ішеміз. Таңғы асқа әрине жеңіл тамақтарды дайындауға тырысамыз. Жеңіл болғанда енді күні бойы күш қуат беретін, әсіресе белок дейміз ғой, құрамында нәруыздар, майлар көп болатын тағамдарды қолдануға тырысамыз. Яғни бұл бізге күш қуат береді. Сонымен қоса қазіргі міне күн салқындап жатыр, адамдардың иммунитетінің түсетін уақыты, иә, көбінесе тұмаудың сондай бір жеңіл желпі тұмаулардың жүретін уақыты, осы сәтте адамдардың иммунитеті түсіп кетпес үшін таңғы асты,
яғни спорты міндетті түрде қадағалап, қолға алып отыру керек екен. Сақтансаң, сақ боласың дейді ғой қазақта. Сондықтан да міндетті түрде таңғы асты ішіп жүру керек. Сондықтан да біз күнделікті таңғы асты ішеміз, яғни оған жұмыртқа, ботқа сияқты күнделікті таңғы асқа арналған тағамдарды дайындап, таңертең бірден пісірген қалпында ыстықта ішсең, бұл менің ойымша бір тамақ ағзаңа сіңімді, сондай бір болып келеді, я және өзің айтып өткенде болған арасымен де таңертең ұйқыдан ояна сала міндетті түрде бір стақан бөлме температурасындағы жылы суды ішу керек. Ол жылы суға мүмкін болса бір ас қазық бал немесе лимон қосып ішсеңіз, содан кейін барып жарты сағаттан кейін барып таңғы асты қабылдаған абзал екен. Себебі расымен де ол су біздің ішкі ағзамыздың барлығын, енді түнімен ұйықтап шықтық, ішкі ағзаның барлығын тазалап шығады, одан кейін барып асты қабылдау керек. Және де осы кезде тағы бір ескеретін жай, таңғы аспен бірге сұйықтықты жалпы кез келген тек қана таңғы аста емес, барлық кезеңде сұйықтықпен тамақты қоспаған абзал. Яғни оған дейін тамақты қабылдауға дейін жарты сағат бұрын суды ішкен абзал, немесе тамақтан кейін бір сағаттан кейін суды ішкен дұрыс екен. Яғни бұл біздің ғалымдарымыздың, жаңағы диетологтарымыздың айтуы бойынша, иә, себебі таңғы асты сонымен қоса міндетті түрде ішу керек. Себебі мысалы кейде жұмысқа асығып, немесе қазіргі міне мектептің кезеңінде балалар мектепке асығып, кейбір кісілер тіпті әлі күнге дейін таңғы ас ішіп үйренбеген жандар да бар. Яғни таңертең тәбеті тартпай тұрады. Осының барлығы менің ойымша қолға алып жұмыс жасау керек. Себебі біраз уақыт өткеннен кейін бұлар кері әсерін тигізетін болады. Яғни сіз таңертең ішпесеңіз, түскі ас кезінде сіздің қарныңыздың ашқаны соншалық екі есе артық тамақ ішіп қоюыңыз мүмкін. Немесе сіз түсте де дұрыс тамақтанбасаңыз, кешке ұйықтар алдында көбірек тамақ қабылдап қоюыңыз мүмкін. Бұл біраз уақыттан кейін артық салмақтың пайда болуына, яғни денеңіздегі аурулардың пайда болуына әсер етуі мүмкін. Сондықтан да ауыр биеміз дегенше ауырмаудың жолын іздеу керек деп ойлаймын. Өте тамаша. Ал осы таңғы астан бөлек бізге таңертең сүт өнімдерін пайдалану көп пайдасын тигізеді. Неге? Себебі ол біздің жаңағыдай бойымызға витаминдерді дәруменлерді сіңіретін бірден бір алып келетін тағам тұр. Осы сүт өнімдері таңертең айран болсын, сүт болсын, қаймақ болсын, басқа нәрселерді пайдалану, бұл біздің жаңағыдай біріншіден тоғы жүруімізге, ал екіншіден жаңағыдай витаминдер алып келетін бірден бір көмектесетін нәрсе. Ал осы таңғы асты айтып жатырмыз, жалпы таңғы астан бөлек бізге көмектесетін холодный душ деп айтып жатады ғой, салқын душ қабылдау. Бұл біздің жаңағыдай ұйқымыздың ашылуына, нерв жүйке жүйелеріміздің, жүйке тамырларымыздың оянуында бірден бір көмектесетін осы салқын душ екен. Тамаша, расымен де менің ойымша бір жаттығу жасап келіп салқын душқа түсетін болсаң, ол деген бір серпіліп алуыңа көмектесетін сияқты. Дегенмен де осы тұста ескеру керек, егер де осыған дейін суық суды, яғни таңертең қабылдап көрмеген болсаңыз, жуынып көрмеген болсаңыз, онда бірден бастауға яғни келіспейміз. Себебі ол сіздің денеңізде қандай да бір шоктың пайда болуына әсер етуі мүмкін. Сондықтан да оны да ақырында біртіндеп күнделікті, мысалы сәл пәл суық суды мен жуыну арқылы ақырындап оның яғни көлемін үлкейтуге болады деген ойдамын жалпы. Енді өзіне сұрағым келіп отыр, Алмас, жалпы таңды қалай атырасың, қандай ережелерден немесе күнделікті жоспарлардан бастайсың күніңді? Өте керемет сұрақ негізі. Ең алдымен таңертең тұрғанда мен бүгінгі күнімді жоспарым өткіземін деп айтайын, шынында менің миымда таңертең тұра салып уже жоспар болып пайда болады. Мен бүгін осы нәрселерді бітіруім керек қой. Неге? Себебі бұл менің төсектен тұрма бірден бір көмектесетін нәрсе. Ал егер менде жоспар болмаса, мен төсектен тұрмай жата беруім мүмкін, иә. Яғни себебі менде мүмкін сабақ уақыты болмаса, немесе жұмыс болмаса ұйықтай беруім мүмкін. Сол үшін мен күнде бір күн кешке қарай жоспар құрамын. Себебі ертесіне сол жоспарды орындауға тырысамын. Ал таңертең жоспар құратын болсам, таңертеңгі жаңағыдай жаңа мимен жаңа қалыппен құрылған жоспар бізге жаңағыдай энергиямызды дұрыс есептеп бермейді. Ал біз кешке шаршап отырған кезде қойған жоспарымыз біздің энергиямызбен уақытымызды есептеуімізге бірден бір көмектеседі. Мен сол үшін ұйқымнан тұра сала бірден жоспарға кірісемін деп айтамын, иә. Ол өтірік емес. Неге? Себебі менің бүгін бітіруім керек қой деген нәрселерді ойлағаннан кейін мен төсектен тұрмай бірден бір көмектесетін нәрсе. Ал одан кейін міндетті түрде менде бірінші жаңағыдай су ішу. Су ішуден кейінгі таңғы ас жаңағы айтып отырған нәрселерім бар, осылай қалыптасады. Ал бір қызық болды, жақын арада болып бастады. Екі апта бұрын салқын душ қабылдап бастаған болатын. Сол қызықты айтып берейін, мынандай нәрсе болады. Жаңағыдай жылы суға үйреніп, жуынып, үйреніп қалғаннан кейін салқын суға бірден кірісу, ол өте бір қате болды. Жаңағы менің әріптесім айтқандай, неге? Себебі жаңағыдай бір шокты алып келді бойыма, жаңағыдай тітіркену болсын, бірдеңе болсын. Ал мен оны әлеуметтік желілерден қарасам, негізі салқын суды бірден бастамаған дұрыс екен, және жуынған кезде аяқ жақтан бастап қосу керек екен, иә. Неге? Себебі аяқ жақтың үйренуі оңайырақ болады. Ал біз суды аша салып былай бас жағымыздан құйып бастайтын болсақ, ол өте бір қате болады деп айтқым келеді.
Тамаша. Енді таңғы бағдарлама болғандықтан міндетті түрде енді біз таңғы ас айтып жатырмыз, таңғы жаттығуды айтып жатырмыз, иә. Дегенмен де күнделікті адамның өзінің бір туған күніне байланысты жұлдыз жорамал да бар, иә. Сол жұлдыз жорамал бойынша біздің әріптестеріміздің дайындаған арнайы бағдарламасы бар екен. Сондықтан құрметті көрермендер, дәл қазір назарларыңызға болжам айдарын ұсынамыз. Тоқты. Егер сіз ұзақ уақыт бойы өз бойыңызға салауатты өмір салтын сіңіргіңіз келсе, дәл қазір бастаңыз. Күні бойы су ішуді еске салатын қолданбаны орнатып алыңыз. Овны, если давно хотели привить себя к какую-то здоровую привычку, сегодня самое время. Начните с простого. Установите приложение, которое будет напоминать попить воду в течение дня. Торпақ. Жұбайыңызбен арадағы проблеманы шешу үшін психологқа барған жөн. Бұл қарым-қатынасты нығайтуға сеп болады. Тельцы. Те, кто давно в семейных отношениях, захотят пойти к психологу, чтобы обсудить проблемы в паре. Это очень поможет укрепить ваши отношения. Егіздер. Басқалармен қарым-қатынасыңызға үзіліс жасаңыз. Сіздің ресурсыңыз шексіз емес. Бүгін оны өзіңізге және өз қалауыңызға арнайтын тамаша күн. Близнецы. Возьмите паузу в общении с окружающими. Ваш ресурс не безграничен. Сегодня отличный день, чтобы посвятить его себе и своим желаниям. Шаян. Егер сіз қарым-қатынастағы бір сарындылықтан шаршасаңыз, бүгін қызықты нәрсе ойлап табудың уақыты келді. Кешкі ас ішіңіз, шығармашылықпен айналысыңыз, ән айтыңыз, би билеңіз немесе сурет салыңыз. Раки, если надоела рутина в отношениях, сегодня самое время придумать что-то интересное. Поужинайте вне дома, займитесь творчеством, пойте, танцуйте или нарисуйте картину. Арыстан, сәттілікке толы күн. Қолыңыздан келмей жүрген шаруаларды еске түсіріп, тағы бір байқап көріңіз. Осы жолы бәрі ойдағыдай болады. Жылжымайтын мүлік және жөндеу жүргізу мәселелерін қолға алыңыз. Бәрі жақсы болады. Львы, удачный день. Вспомните о том, что не получалось, и реализуйте. Попытка будет удачной. Решайте вопросы недвижимости и ремонта. Все пройдет отлично. Бикеш, балаңыз арқылы орындалмаған арман мақсаттарыңызға жетуге тырыспаңыз. Оған махаббат пен жылу сыйлаңыз, қолдау көрсетіңіз. Осы арқылы ол табысқа жететіні сөзсіз. Девы, не старайтесь реализовать амбиции за счет ребенка. Вы только сломаете ему жизнь. Дайте ему свою любовь и поддержку. Безусловно, и он сам выберет путь жизни, который приведет его к успеху. Таразы, жақын арада ортаныз өмір бойы сізбен бірге болатын жаңа доспен толысуы мүмкін. Соған дайын болыңыз. Весы, будьте готовы к тому, что в окружении скоро может появиться новый друг, который останется с вами на всю жизнь. Саршаян, достармен әңгіме барысында өткір әлеуметтік мәселерге қатысты өз пікіріңізді білдіру кезінде ұстамды болуға тырысыңыз. Ортақ пікірге келмей, жанжалдасуыңыз мүмкін. Скорпионы, постарайтесь сегодня быть сдержанней в выражении своего мнения по острым социальным вопросам при общении с друзьями. Ваши мнения могут не совпасть, и вы можете повздорить. Мерген, түстен кейін көк немесе қара шайдың орнына шөп шайырларын ішіңіз. Кешке қарай ұйқыға кету оңайырақ болады. Стрельцы, замените зеленый или черный чай во второй половине дня на травяной, и будете гораздо легче засыпать вечером. Тауышка, балалық шағыңыздан жақсы естеліктер сыйлайтын тағам дайындауға тырысыңыз. Бұл сіздің және отбасыңыздың көңіл күйін көтереді. Козероги, попробуйте приготовить блюдо своего детства, с которым у вас связаны приятные воспоминания. Это поднимет настроение вам и вашим домашним. Суқойғыш, балаларыңызға оларды үлгерімі мен тәртібі үшін емес, еш себепсіз жақсы көретінізді ұдайы есіне салып отырыңыз. Водолеи, напомните своим детям, что любите их, безусловно, не за хорошие оценки и другие достижения. Балықтар, бүгін сүйіктіңізге жағуға тырыспаңыз, өз мүдденізбен қағидаларға берік болыңыз. Рыбы, не старайтесь сегодня во всем угодить партнеру. Помните о своих интересах, принципах, именно они вас сделают индивидуальными. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз, құрметті көрермендер. Біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді жалпы біздің сүйікті көрермендерімізді көп күттірмей, иә, алмас, бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбын жариялағанымыз дұрыс болар деп ойлап отырмын. Жалпы құрметті көрермендер, бүгін бізде айтып өттік қой, 9-шы қазан сәрсенбі деп, иә. Бүгін бізде почташылардың күні екен. Осыған орай бүгінгі біздің тақырыбымыз хаттар мен сәлемдемелер әлемі деп аталады. Құрметті көрермендер,
егер де бүгінгі осы сала мамандарының барлығын келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жұмыстарыңызға тек қана табыс, сәттілік тілейміз құрметті көрермендер. Егер де сіздің де жақыныңыз осы салада қызмет атқаратын болса, біз арқылы құттықтауларыңызға болады. Ол үшін әрине экранда көрсетілген номерге хабарлассаңыздар, немесе WhatsApp желісіне хабарлама жіберсеңіздер болады. Біз міндетті түрде кері байланыс беретін боламыз. Енді Алмас, әрмен қарай жалғастырайық, жалпы. Енді осы почта деп жатырмыз, хат деп жатырмыз, оның расымен де қазіргі таңда енді адамның жалпы біздің қоғамда рөлі өте жоғары деп ойлаймын. Себебі енді қандай да бір жақының сәлемдеме жібергің келсе, халін білгін келетін болса, енді қазіргі таңда әлеуметтік желінің дамыған кезеңі, бірақ та дегенмен де енді сәлемдемелерді, қандай да бір заттарды қажетімізді осы почта арқылы қазір әлемнің кез келген жеріне жеткізуімізге болады, иә. Сонымен қоса осы бұрынғы кезде, мысалы, әлеуметтік желі, телефон болмаған кезде, олардың қызметі менің ойымша өте маңызды болды. Себебі бір елден, мысалы, бір алыста тұратын жақыныңның халін білу үшін сен оған отырасың, күнімен отырып, майшамның түбінде отырып, хат жазасың, халін біліп, оны почташыға бересің, ол апарып бергенше біраз уақыт өтеді. Одан кері байланыс алғанша да біраз уақыт өтеді, иә. Дегенмен де менің ойымша сол кезде сондай бір керемет қызмет иелерінің арқасында адамдар бір-бірімен халін білісе алды, маңызды ақпараттарды біле алды деген сияқты өзінің ойым бар. Енді осы тұста өзінің пікіріңді білгім келіп отыр. Пошташылар деген жаңағыдай халыққа өте бір керек мамандық болды, иә, кезінде. Неге? Себебі жаңағыдай өзің айтпақшы, алыстағы ағайындармен, туысқандармен хабарласу үшін хат жазу керек болды. Ал сол хатты жеткізетін осы пошташылар болатын болды. Ал құрметті көрермендер, сіздер егер дәл осы салада жұмыс жасасаңыздар, немесе жасайтын болсаңыздар, біз сіздерді бүгінгі келіп жеткен мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Жалпы почта дегенде жаңағыдай ғой, почта дегенде ойымызға бірден келетін осындай төрт бұрышты хат, иә, кішкентай кезімізден көзімізге алдымызға елестетіп көрген, байқаған, білген осы төрт бұрышты хаттар болатын. Ал осы пошташылардың уақытында осы хат тасу өте бір үлкен бір жұмыс болды деп айтайыншы. Қазіргі заманда маған әлеуметтік желі жаңағыдай бір минутта қарап отырып әлемнің кез келген жеріне хабарлама жібере аламыз. Ал сол кезде біз ол кезді көрмедік әрине, бірақ ол кездер көргендердің айтуынша ол кезде бір өздерінің бір вайптары болатын, өздерінің бір қызықтары болатын. Неге? Себебі жаңағыдай хатты жазу, оны шатастырмай жеткізу, жаңағыдай майшамның төменде отырып жазып жатыр деп айтамыз. Хаттың қанша уақытта жететінін, ол жіберген хатымыздың қанша уақытта қайтып бізге жауабы келетінін барлығын да білу, ол бір сол заманның бір қызығы болды деп айтайық, иә. Ал қазіргі заманда бірақ заманның дамуына байланысты хат жазу әрине бар шығар, бірақ оларға қарағанда көбіне бізде жаңағыдай әлеуметтік желіні пайдаланып жатамыз. Дұрыс айтасың. Дегенмен де менің ойымша сол бір хат тасушы, яғни почташылардың өмірі өте бір қызықты сияқты. Қалай ойлайсың? Себебі расымен де белгілі бір сәлемдемені алып екінші бір адамға жеткізу, бұл яғни бір адамның эмоциясын, сонымен қоса қуанышын, барлығын, хабарламаны, немесе көптен күткен бір сәлемдемесін жеткізіп беру бір өте бір жауапкершілікті қажет ететін жұмыс сияқты. Және де осы сала мамандары сондай бір сабырлы, шыдамдылықты, төзімділікті қажет ететін сияқты. Өте тамаша. Иә, шынымен де біреудің аманатын біреуге жеткізіп беру жаңағыдай үлкен жауапкершіліктің көлемі, үлкен жауапкершілікті алатын мамандық жұмысы деп айтайықшы. Одан бөлек ол кісілер халықпен тығыз жұмыс жасайды, иә. Күнделікті әр жаққа жаңағыдай әр жақтың бір жағына, бір жақтан екінші жаққа аманатты сәлемдемен жеткізу, түрлі адамдармен араласу, түрлі адамдармен сөйлесу, олармен байланысу деген сияқты. Бұл біріншіден жаңағыдай жауапкершілік болатын болса, екіншіден халықтың арасында жүріп, оларды психологтар деп айтайықшы, неше түрлі адамдармен сөйлесіп, мысалы біреудің аманаты жетпей қалса, оның жаңағыдай көңіл күйіне байланысты сөйлесіп, жаңағыдай өзінің жұмысын түсіндіріп жатады деген сияқты. Ал өзім пошташыларды жалпы андай былай елестетейінші, өте қарапайым кісілер, иә. Неге? Себебі олар жаңағыдай өз жұмысын адал жақсы көреді, ол ешкімнің несіне, ойына қарамайды, тек өзінің жұмысын жасау арқылы біреудің аманатын жеткізіп солай бір өмір сүретін мамандық деп санаймын. Тамаша. Енді мен осы жалпы тақырып туралы сәлден кейін жалғастыратын боламыз, себебі өте қызықты тақырып және ол туралы айтатын қызықты мәліметтеріміз де өте көп, құрметті көрермендер. Сондықтан да арнадан алыстамаңыздар дейміз және дәл қазір сіздердің назарларыңызға ас болсын айдарын ұсынамыз. Thank you.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз, құрметті көрермендер. Біздің студиямызға алғашқы қонақтарымызда келіп жайғасты Айдарбек Естаев, Қазпочта акционерлік қауымдастығы Шығыс Қазақстан облыстық филиалы бизнес бойынша директордың орынбасары Ернұр Амирханов, және де осы Шығыс Қазақстан облыстық филиалының өндіріс бойынша директордың орынбасары. Студиямызға қош келдіңіздер, және де таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай жеттіңіздер? Жақсы, саламатсыз. Саламатсыз. Тамаша. Енді алғашқы сауалымыздан бастайық, иә, жалпы. Қазіргі уақытта осы почта қызметінің өңірдегі маңыздылығы қандай? Жалпы біздің көрермендерімізге де өте қызықты деп ойлаймыз. Почташылардың бір күні қалай өтеді? Осы туралы қысқаша айтып берсеңіздер. Осы сұрақты пайдалана ең бірінші, біздің бүгін төл мерекеміз, ол дүниежүзілік халықаралық почта күні. Сол почта күнімен біздің әріптестерді жалпы құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер. Сол енді жұмыстарына табыс. Ал сұраққа келетін болсақ, жалпы почтаның өңірдегі маңызы өте терең. Өйткені әрбір шалғай ауылдар мен қалалардың арасын байланыстырады. Ол дегеніміз басылымдардың жеткізілуі, зейнетақылардың алуы, сәлемдемелердің табыс етілуін қамтамасыз етеміз. Ал бір күндік почта саласының жұмыс күні дейтін болсақ, ол жалпы бізде әртүрлі сала қызметкерлері болғаннан кейін, жаңағы айта кететін болсақ, сұрыптаушыларымыз, олардың жұмыстық өзіндік бір күндік жұмысы, жаңа келген почталарды түсіріп, сорттап, жан-жақты ауыл шалғайларға уақытылы жеткізуі. Тамаша, енді осы тұста өздеріңізді де мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Осы қазір заман дамыған ғой, цифрландыру дәуірі деп айтып жатырмыз. Цифрландыру дәуірінде поштаның қызметінің дамуы жайлы айта өтсеңіздер. Енді оны айта кететін болсақ, бізде мынау цифрлық даму жағында бізде де өзгерістер болып жатыр жалпы почта саласында. Оған айта кететін болсақ, мынау супермаркет деп айтамыз қазіргі тілмен айтқан кезде. Тұтынушыларымызға ыңғайлы ретінде оларға SMS келіп тұрады. Сол келген кезде ол кісілерде хаттамаларында көрсетіледі посылка қандай адресте тұрғанын, және де қандай қатарда, және де қандай ящикте тұрғандарын барлығы тұрып ақпарат беріп тұрады. Және де біздің мынау төрағамыз Әсел Жұбанышқызының бастамасымен Marketplace Temu платформасы қазір енгізіліп жатыр. Ол дегеніміз халықты, тұтынушыларды уақытылы 14 күнде жалпы қысқа уақыт мерзімде жеткізуі, осындай үлкен инновациялық жұмыстар жүргізіліп жатыр жалпы почта саласында. Тамаша. Енді жалпы осы почта қызметінің ауыл аймақтарда халыққа қолжетімділігін арттыру мақсатында қандай да бір жобалар жүзеге асырылып жатыр ма? Әрине. Енді біз бірінші осы Қазпоштаның бөлімшелеріне тоқтала кетейік. Бізде Шығыс Қазақстан облысы бойынша 98 бөлімшесі бар. Оның 65 бөлімшесінің өзі ауылдық аймақтарда орналасқан. Барлық аудандарымызда 10 бөлімшесі бар. Қала бойынша 14 бөлімшеміз бар. Демек, шалғай ауылдар мен аудандарының тұрғындар облыс орталығына бармай-ақ өздеріне қажетті қызметтерді жергілікті почта бөлімшелерінен алу қызметтер жергілікті почта бөлімшелерінен алу мүмкіндіктері бар. Демек, аудан орталығына да бармай, сол ауылдық округтардан мемлекеттік қызметтерді ала алады, және де депозит пополнениесі бар, прием платеж деген бар, соның барлығын төлеп, сонда қызметтер бар. Кредит рәсімдеу қызметі де бар. Және де ауылдық аймақтарға қазір бізде хабарлар, сәлемдемелердің барлығы жеткізіп жатыр. Демек, осы тек жалғыз мекеме қызмет жасап жатқан ауылдық аймақтарға Қазпошта. Өте тамаша. Ал осы поштада жұмыс жасайтын жұмысшылардың кәсіби біліктілігін арттыру үшін қандай шара қолданасыздар? Жалпы енді осы бағыт бойынша бізде почталық, қаржылық және агенттік бағыттар бойынша жылдың басында оқыту жоспарлары бекітіледі. Ол дегеніміз онлайн түрде орталық ақпараттың мамандары сұрыптаушылармен, операторлармен сабақ және де оқыту, семинар өткізіледі. Соңында жаңағы оқытылған сабақтарды
бастау сертификаттары табыс етіледі. Биылғы жылы біздің мынау Самұрық қазына әл-ауқат қорының ұйымдастырылған несі шарасы бойынша жеті қадам деп аталады бағдарламаның аты. Сол жеті модель бойынша біздің бір қызметкеріміз іріктеліп осы сертификат алды. Бұл дегеніміз жалпы тұлғалық даму, коммуникациялық құру, лидерлік қалыптасу сияқты тақырыптарды жалпы қамтамасыз етті. Енді жалпы осы алдағы уақытта почта қызметін дамытуда қандай жоспарларыңыз бар? Қандай бағыттарға ерекше көңіл бөлініп жатыр қазіргі таңда? Енді дамыту жағы бізде аса маңызды зор уақытылы жеткізу сәлемдемелерді, хат-хабарларды, уақытылы газет журналдарды уақытылы жеткізу. Соған байланысты бізде қазір жұмыстар үлкен жобаларымыз бар, жүргізіп жатыр. Ол құдай қаласа келесі жылы болып жатқан кезде оны көре жатарсыздар өздеріңіз. Өте тамаша. Ал осы поштаның қаржылық қызмет жайлайдық ше. Қандай жаңашылықтар бар бұрынғы почта мен қазіргі почтаның айырмашылығы? Қаржылық қызметтерін айта кетейік. Қазпошта жаңа айтып отырмын ғой, түрлі бағытта қызмет жасайды. Бұл Қазпошта бүкіл жұмыстарды біріктіріп үлкен бір мекеме десек болады. Қазпошта бұл мамандар хат-хабарларды қабылдап, сәлемдемелерді жеткізіп, газет журналымен ғана шектелмей, қар саласында да үлкен кең ауқымды жұмыстар жүргізеді. Бұл жақта тоқтайла кетсек, Қазпошта арқылы ел ішінде өзге мемлекетке ақша аударымдар бар, мемлекетке төлемдерді қабылдау бойынша және жаңа салықты комиссиясы төлеу, жеке заңды тұлғалар міндетті төлемдерін жасай алады. Кез келген жерден депозит ашып, жаңа айтқандай депозит ашып, оны толтырып, бөлшектеп шешу, және де жаңа отбасы банк арқылы, отбасы банкпен бізде шартымыз бар. Қазір Қазпоштадан шот ашып, Қазпошта арқылы қазір баспаналы болып жатқан халықта бар сондай адамдар. Енді? Иә, сонымен қатар агенттік бизнес деген бар, кредит рәсімдеу және жыды билеттерді алу, темір жол билеттерін алып жатыр. Қазір мысалға ауылдық округтерде, алыс ауылдарда енді көбінесе аудан орталығына келе алмай жатады. Сондықтан әр бөлімшеде қазір кредит рәсімдеу де бар, жыды билеттерді алу бар, сим-карта деген сияқты толықтыру, шоттарды толықтыру, сондай тағы-тағы басқа төлемдер көп. Енді осы тұста тағы бір сауал, жалпы қазіргі таңда сіздерде маман тапшылығы бар ма? Жастардың почта саласына қызығушылығын арттыру үшін қандай да бір бағдарламалар немесе ынталандыру жұмыстары жүргізіледі ме? Әрине, ол жүргізіледі. Біз мынау жас мамандарды жұмысқа қабылдар алдында оның тәжірибесіне қарамай және де орта арнаулы білім бар жастарды да жұмысқа тартып қабылдай береміз. Ол бойынша үлкен істер жүргізіліп жатыр. Ол дегеніміз мысалы операторларды қабылдап, олар жұмыс жасаған кезінде оларға мотивация қарастырылған. Жаңағы қабылданған рәсімделген несиелері және де өзіндік сәлемдемелер қабылдаған соларға қосымша мотивация төленеді. Және де әрбір бөлімшеге, мысалы біздегі бөлімшелерде олардың өзіндік орындалатын планы бар дейді, сол пландарын орындаған кезде оларға сыйақы бөлінеді, зарплатасынан басқа. Сондай-сондай іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Және де біздің ішкі немізде конкурстың алдында, өтер алдында мынау жастарға үлкен көңіл аударылады, олардың өсуіне қызметтерін және де мынау өздеріңіз білетіндей Самұрық қазына әл-ауқат қорының портфелінде болғандықтан бұның ішіне кіретін үлкен-үлкен компаниялар бар, соларға жастарға ауысуға үлкен мүмкіншілік бар біздің саламызда. Осындай бақытты жұмыстар жүргізіліп жатыр жалпы. Өте тамаша. Ал осы көптеген адамда жалпы поштаны хатпен сәлемдеме тарату ғана деп ойлайды пошташыларды, иә? Ал сіздердің ойларыңызша сіздер көріп жүрген пошташылардың рөлі қандай жалпы бұдан бөлек? Енді бізде тек хат, жаңа айтып отырғандай хат тасу, сәлемдеме жеткізу ғана емес. Бұл жақта енді жаңа айтып отырмын ғой, финансы бизнес деген бар бізде, қаржы бизнесі және агенттік бизнес. Бұл да бізде бір екінші деңгейлі
банктың қызметін жасаймыз. Бұл біздің өзімізде 24 банкоматымыз бар. Және де бізден айлық алу, және зейнетақы алу, карточкалық шоттарды ашамыз. Ол ашу тегін, комиссиясыз қазір. Және де жаңа айтып отырмын ғой, кредит рәсімдеу, депозит толтыру, сақтандыру. Және де өзіміздің операторларымыз бар, әр бөлімшеде погашение кредита деген бар, төлемдер қабылдаймыз, штрафтарды қабылдаймыз, сондай. Тамаша. Енді жалпы енді бізге өкінішке орай эфирге берілген уақыт шектеулі. Бүгінгі студиямызға келіп сүбелі сұхбат бергендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Тағы да бүгінгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Айдарбек Естаев, Қазпочта акционерлік қауымдастығы Шығыс Қазақстан облыстық филиалының бизнес бойынша директордың орынбасары және Ернұр Амирханов, Қазпочта акционерлік қауымдастығы Шығыс Қазақстан облыстық филиалының өндіріс бойынша директордың орынбасары. Дәл қазір сіздердің назарларыңызға тамаша бір бейнебаян ұсынамыз.
Ал құрметті көрермендер, біз сіздермен араға аздаған үзілістер салып тікелей эфирге қайта оралдық. Біздің студиямызға келесі қонағымызды келіп жетті. Ол бізде IT технологиясының маманы және информатика пәнінің мұғалімі Ербаев Дәурен Мырза. Дәурен Мырза, қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік, көңіл күйім керемет, өздеріңіз қалайсыздар? Бізге өте жақсы, рахмет. Сізге ең алғашқы қоятын сұрағымыз, жалпы осы IT мамандығына және информатика компьютерлік жүйесіне қалай келдіңізге сұрақ қойымыз отыр. Жалпы бұл салаға негізі мектеп кезінен бастап қызықтым. Мектеп кезінде жалпы мұғалімдікке өте қатты қызықтым. Мен жақсы көретін пәндерім сол информатика, математика болды. И сол салада есептерді көп шығарғанда және сол есептерді сыныптастарыма үйреткенді қатты ұнататын. И ол нәрсені көріп сыныптастарым да мұғалімдерім де айта бастады. Сен мүмкін мұғалім болсаң, саған өте жақсы жарасады деген сияқты. Олардың айтуымен және үйдегілердің айтуымен ең басты өзімнің қалауымен осы мұғалімдікке IT саласына келдім. Ал дәл осы IT саласы деп айтып жатырмыз ғой, жалпы бұл саланың басқа салалардың ерекшелігі қандай? Бұл IT саласы қазіргі Қазақстанда өте қарқынды дамып келе жатыр. Және бұл IT саласы әлемнің кез келген нүктесінде отырып жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Және біздің мұғалім ретіндегі басты міндетіміз осы жастарды IT саласына дайындау, керекті дағдыларын үйрету болып табылады. Жалпы енді кез келген істің өзінің қиындығымен жаңағы бір қандай да бір қиындықтары бар, иә жалпы. Енді осыған тоқталсақ, сіздің өзіңіздің істеп жүрген салаңызда қандай қиындықтар жиі кездеседі? Және де ондан қалай шешім тауып шығасыз? Қазіргі таңда ғаламтор желісі, жалпы IT саласы өте қатты дамыған, бірақ көп деген ақпараттардың барлығы ағылшын тілінде. Сондықтан жалпы үйрену барысында сол кішкене қиындықтар болуы мүмкін. Жалпы ал оқушыларға үйрету барысында көп кейбір күрделі тақырыптарды қызығушылықтарын сақтап қалу қиын болады оқушыларда. Сол үшін оқушыларда жас мектеп кезінен бастап түрлі жарыстарға, олимпиадаларға, хакатон сияқты проекттық жобаларға қатыстырып, оқушыларды басқа оқушылармен бәсекеге салып, кішкентай кезден дайындап, солай қызығушылықтарын ұстап қалуға болады. Сол жалпы қиыншылықтар деп айтуға болады. Кәжі тамаша. Ал сіздің дәл осы салада жүрген кезіңізде бір есте қалатын бір қызықты оқиғаңыз бар ма? Сол туралы бөлісіп өтсеңіз. Иә, мен айттым, математика пәнін қатты жақсы көрдім деп. Негізі мектеп кезден мен информатика пәнін мұғалім емес, математика пәнін мұғалім болғым келді. Бірақ ЕНТ тапсырып, бір-екі жолдармен, себептермен информатика мамандығына түстім. Қазіргі түскеніме өкінбеймін. Маған керек мамандық екен, бұйырғаны қайырлы болды деген болады. Енді келесі сауал, жалпы біздің бүгін тақырыбымыз 9 қазан почташылардың күні екен, осы тұста осыған байланысты бір сауал қойсақ, яғни қазіргі таңдағы енді бұрын бізде тек қана хаттарды жазып жіберетін болса, қазіргі таңда әлеуметтік желінің технологияның дамыған заманы. Енді осыны салыстырмалы түрде сіздің ойыңыз? Жалпы қазіргі кезде почта саласы қатты дамып кетті, IT технологиялардың тығыз байланысты, соларды қолданады. Бұрынғы замандағыдай бір хатты, қағаз хаттарды бірнеше апталап күтпейді. Қазір уже электронды почталар арқылы тек Қазақстан емес, әлемнің бүкіл жеріне бірнеше секундтарда жібере алады. Ол уже IT саласының дамығанын көрсетеді. Және де одан бөлек, қазіргі заманда тек хат алмасу емес, онлайн саудамен де байланысып кетті, онлайн салада қатты дамыды осы пошта арқылы. Өте тамаша. Ал осы IT саласындағы сіздің тәжірибеңіз информатика пәнінің мұғалімі кезегінде қалай көмектесті? Яғни IT-де алған тәжірибеңіздің мұғалімдікке көмегі қандай? Жалпы IT саласындағы барлық тақырыптар, барлық емес басым бөлігі мектептегі оқушыларға өтетін тақырыптарымыз. Сондықтан оқушыларға барлық саланың немесе программалық тілдердің базасын үйрету ол IT мамандарына өте оңай болады деп ойлаймын. Өте тамаша. Ал осы жалпы сіз мұғалімдікпен IT-де қатар ұстап жүрген жансыз ғой. Ал мұғалімдікті тоқтатып IT-ға бас қою немесе IT-ді тоқтатып мұғалімдікке бас қою деген жалпы ойыңыз бар ма? Бір салаға көшу деген. Бір салаға көшу
көрсем тек мұғалімдікте қалатын шығармын. Сізге айти қараны мұғалімдік қатына, де? Енді ұстаздық жалпы ұлы жол ғой. Кез келген адам осы балаға үйретіп білім беру қолынан келе бермейді. Ол тек мықтының мықтысы, төзімділікті, сондай бір жауапкершілікті талап ететін мамандық. Енді осы салада жалпы өзіңіздің сабақта түсіндірген кезде, балармен жұмыс жасаған кезде қандай да бір методикаларыңыз бар ма? Балармен қарым-қатынасты берік ұстау үшін, олардың сабаққа деген қызығушылығын арттыру үшін қалай жұмыс жасайсыз? Жалпы информатика басқа пәндерге қарағанда өтілу методикасы ерекше, себебі ол жерде компьютер болады, балалардың назары негізінде компьютерге болады. Сол кезде оқушылардың назарын сақтап қалу үшін түрлі видеолар, ойындар арқылы сабақты қызықты әрі фокустарын ұстап отыруға болады. Өте тамаша. Ал қазір бізде заман дамыған, цифрлық сауаттылық, цифрлық уақыт деп айтамыз. Цифрлық сауаттылық қазіргі кезде қаншалықты керек деп ойлайсыз? Жалпы цифрлық сауаттылық тек жастар емес, үлкен буындарға өте маңызды. Қазақстанда дамыған көре аламыз, мысалы айтарым болсақ, автобустағы жолақысын төлеу болсын, халыққа қызмет көрсету орталығындағы цифрландыруға қарап, біз уже IT саласының қатты дамыған айталамыз. Ол жалпы Қазақстан халқын автоматтандыруға, көп салаларын автоматтандыруға мүмкіндік береді, және бұл жалпы жас буындармен бөлек үлкен буындарға өте маңызды. Өте тамаша. Сабақта оқушыларды IT мамандығына қызықтыру үшін қандай әдіс тәсілдер қолданасыз? Бұл өзі жалпы күрделі мамандық қой, күрделі сала, ал осы салаға үйрету үшін, қызықтыру үшін, қызығушылықты ашу үшін қандай әдіс тәсілдер қолданасыз? Жалпы соңғы 5 жылдан бері IT саласы өте дамып келе жатқанын жастардың көбісі біледі IT саласын. Сондықтан ол қиындық тудырмайды, себебі қазіргі әлеуметтік желі дамыған, жалпы IT саласының беделі де жоғары, жалақысы да жоғары, сондықтан оқушыларды қызықтыру өте қиын болады деп айта алмаймын. 5 жыл деп жатырсыз ғой, осы 5 жыл көлемінде шәкірттеріңізбен қандай да бір проекттар, жаңағы жобалар жасадыңыздар ма, соның бірін айтып берсеңіз мүмкін? Осы алдыңғы аптада біз мектеп оқушыларынан хакатон деген ұйымға неге қатыстық. Ол біздің мектептен 4 команда шықтық, содан 4 команда барып, результат әлі шықпады, бірақ көрермен көзайымы деген жеңіспен оралдық. Балалардың өздері күшті шабыт алып, бір тәжірибе жинақтап қайттық. Енді ол жаққа қандай жобамен бардыңыздар? Балалар бұған қаншалықта дайындалды, және де дайындалуға қанша уақыт кетті? Так, негізі хакатонның тақырыбы NASA Space Art Challenge болды. Ол жерде NASA компаниясының ұйымдастырған хакатон. Жалпы бүкіл тақырыптар ғарышқа байланысты болады. Сондықтан бізге 2 күн берді. 2 күнде материалдарын тоже берді. Сол тақырыпқа байланысты 2 күнде проект шығарып, соны қорғау болды. Өте тамаша. Ал дәл осы салаға жаңадан келіп жатқан жандар, осы жаңадан қосылып, қызығушылықтар ашып жатқан жандарға қандай бір кеңес берер едіңіз? Жалпы жастарға қазір өздері айтпаса да біледі, өте жақсы дамып келе жатыр. Бұл саладағы ең керек дағдылардың бірі табандылық пен үздіксіз дамып отыру. Сондықтан шаршамаңыздар, оқыңыздар, тәжірибе жинақтаңыздар. Бұл салада жалпы Қазақстанды IT саласымен дамытуда бірге үлес қосыңыздар деп айтатын едім. Қазақстанның болашағы мүмкіндіктерін пайдаланып, жаңа идеялармен, проекттермен жұмыс жасаңыздар деп айтатын. Тамаша. Дәурен мырза, жалпы біздің студиямызға келіп, осылай сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмысыңызға тек қана табыс, сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта болған Дәурен Ерубаев, информатика пәні мұғалімі, дәл қазір сіздердің назарларыңызға келесі бір айдарымызды ұсынамыз. Музейді көрген де арманда, көрмеген де арманда. Қазақстанда ең алғаш ашылған әрі жалғыз роботтар музейіндеміз. Я, құрметті көрермен, қарапайым заттардан, тұрмыстық техника қалдықтарынан роботтар жасап танылған тіс дәрігерін біреу білсе, біреу білмес. Түрлі кейіпкерлердің мүсіні жасалған біз дәл қазір роботтар музейіндеміз. Я, арт мүсінші Қуаныш Мұхамеджановтың өнерін бірге көрейік.
Құрметті көрермен, қараңыздаршы, түрлі техника қалдықтарынан жасалынған мына бір робот трансформердегі Арси деп аталатын кейіпкер. Ал одан кейін мына жақтағы кейіпкерге қарайтын болсақ, бұл Оптимус Прайм. Және де Бамблби, бұл да трансформер мультфильмдегі кейіпкер. Осы роботтарды жасаған жаңаға таныстырып өткен Қуаныш Мұхамеджанов менің жанымда. Сол кісінен сұрап білейікші, осы роботтарды жасау сіздің ойыңызға ең алғаш қайдан келді, не түрткі болды, сол туралы айтып берсеңіз. Иә, осындай мүсіндер бірінші рет мен шетелден көріп қызыққан. Сосын уже Қазақстанға келіп, осындай хобби сияқты басталған осындай роботтар жинауға. Маған өзіме де қызық болды осындай мүсіндерді жинауға. Мен өзім кішкентай кезімден робот туралы кино, мультфильмдерді қарап қызыққам робот туралы өзім. И вот 35 жасымда бірінші осындай мүсін Bumblebee жинап, осындай коллекциям басталды. Техника қалдықтарын жалпы сіз қайдан аласыз? Мен және еще экологпын. Маған ескі тұрмыс техниканы жинаем, пластикті жинаем, адамдар өздері әкеледі, компаниялар береді пластикті переработкаға. Осындай вторсырыудың осындай мүсіндер жасаймын. Ескі теледидар, шан шорғыш, сондай тұрмыстық техникалардың. Осы Оптимус Прайм-ға маған 50 шақты ескі шан сорғыш, теледидар, басқа тұрмыстық техникалар кетті. Жасауыма бір 2-3 ай кетті. Бұл Горилла Overwatch деген ойынның гориласы. Осы мүсінге маған мен ескі ойыншық машинкалардан, теледидардан басқа пластиктерден жасалым. Салмағы 300 килограмдай болады. Мен саған мынау кәдімгі тоқтардан жасалған ба, қанша? Мынау бәрі recycle art ескі тұрмыстық техникадан, проводтардан, ескі нәрселерден жасалады осындай мүсіндер. Сізде тек қана мүсіндер осы жерде ғана орналасқан ба? Жоқ, далада да бар. Үлкен мүсіндер, далада тұратын далада да бар мүсіндер. Ал ендеше құрметті көрермен, енді даладағы мүсіндерді барып көрейік. Құрметті көрермен, біз дәл қазір роботтар әлеміндеміз. Қараңыздаршы, менің жанымда әлемдегі ең биік әрі ең қымбат мүсін Оптимус Прайм. Оның биіктігі 4,5 метр. Ал білесіздер ме, бұл мүсінді жасау үшін Қуаныш Мырза 2 тонна темір жұмсаған. Қуаныш Мырзадан сұрайықшы, осы мүсінді жасауға қанша уақытыңыз кетті? Осы мүсінге маған 2 тонна металлолом кетті, и бір үш ай кетті. Енді менің көзім мына бір звездолетқа түсіп тұр, соны барып көрсек. Жаңай мен енді звездолет деп айтып қалдым. Негізі үшін атауы енді ғарыш кеме ғой, қазақша айтатын болсақ. Аха, осы ғарыш кемен негізі жұмыс жасай ма? Жоқ, жұмыс жасамай, ол тоже арт инсталляция ғой. Ескі тұрмыстық техникадан, самолеттің бөлшектерінен, газовый плита, холодильниктерден жасалған. Ішіне кіріп көрсек бола ма? Иә, да, ішіне де кіруге болады. Оны жеке кеттік, ішіне кіріп көрейік. Мәссаған ішінің барлығы да темірден жасалған, иә? Иә, темірден, машинаның бөлшектерінен, самолеттің бөлшектерінен, тұрмыстық техникадан жасалған. Қандай күшті. Шынымды айтсам, енді қазір қарыш қошып кеттім деп тұр. Құрметті көрермен, қараңыздар, ішінде кәдімгідей орындықтары да бар. Мына мүсін әлі біткен жоқ, әлі жасалып отыр. Мына пилоттың кресласы, пульті бәрі бітті. Енді тағы кресла пассажирларға соған бәрі қойылады. Қандай күшті, керемет. Елімізде арт мүсін жасау бойынша мүлде бәсекелестік жоқ деуге болады. Иә, құрметті көрермен, әлемде баламасы жоқ музейге келіңіздер. Әдеміліктің әсері әрдайым әсем.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Біздің студиямызға кезекті қонағымыз келіп жайғасты. Әлішер Асылбекұлы, тарих пәні мұғалімі. Әлішер мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді алғашқы сауалымыздан бастасақ, жалпы почта қызметінің әлем тарихындағы маңызы қандай, осыған тоқталсақ. Почта қызметінің әлем тарихындағы маңызы өте зор. Өйткені почта деген сөздің өз мағынасы итальян тілінен алғанда поста деген мағынаны береді, яғни хабарлаушы, хабар жеткізуші деген мағынаны. Енді бұл салада почта қызметінде тарих сахнасында кезең-кезеңмен тарих қалай дамып отырды, дәл солай почтада дамып отырды. Мысалы айтатын болсақ, ежелгі дәуірлерде алғашқы адамзат пайда болған кезде бір шақырту арқылы, бір дыбыс арқылы немесе бір өрт сөндіру арқылы алғашқы дыбыстама беру арқылы почта жүйесі қалыптасқан. Екінші, жаңағы ежелгі мемлекеттерде, ежелгі Рим және Египет деген сияқты мемлекеттерде өздеріңіз білесіздер, жаңағы көгершін арқылы жеткізу бағытты болған болатын. Ал кейінгі ғасырларда Шыңғысхан империясында алғашқы почта телеграф жүйелері қалыптасып, тіпті жаңағы жеткізу арқылы тез жүйеге жеткен. Ал қазіргі таңда білесіздер, заманның талабына сай телефон арқылы жеңіл бұл әдіске айналды, почта арқылы. Сол себепті әлем тарихында бір хаттың өзі көптеген бір өзгерістерге алып келген. Тамаша, енді әлемге тоқталдық, енді Қазақстан бойынша жалпы почтаның даму тарихына тоқталсақ. Қазақстан бойынша негізінен 1860 жылы Қазпочта бөлімі алғаш рет Қазақстанда ашылған болатын. Ол кезде қалыптаспаған, тек қана екі ел арасында немесе басқа бір елдер арасында ғана хаттасушы қызметін атқарған болатын. Ал 1862 жылы алғашқы Қазақстанда телеграф желілері пайда болып, 1995-ке дейін тәуелсіздікті алғанға дейін жаңағы жай ғана ауылдардан емес қалалар арқылы ғана тасып отырды. Ал 1995 жылы алғашқы Қазақстан Республикасының почта мемлекеттік мекемелері ашылып, содан кейін қазіргі таңға дейін өз қызметін жалғастыруда почта қызметтері. Ал бұрынғы замандағы пошташылардың, яғни пошта жеткізу кезінде қызықтар мен қиындықтар туралы айтып өтсеңіз. Иә, мысалы қызықтар дегенде жаңағы тарихта 13-ші ғасырда жаңа айттым ғой, орта ғасырларда Шыңғысхан империясы кезінде 13-ші ғасырда енді білесіздер, Шыңғысхан империясы Тынық мұхиттан Альпы тауларына дейін үлкен алқапты алып жатты. Осы бір нүктесінен екінші нүктесіне жету үшін почта қызметі атты адамға жаңағы екі апта беріледі. Екі апта бір точкадан екінші точка нүктеге жету үшін екі апта уақыт беріледі. Сол екі апта ішінде почташы 200 тәулік бір күннің ішінде атпен өту керек. 200 шақырым. Кейінірек бұл жаңағы Шыңғысхан империясы кезінде атты адамға белгі береді, төсбелгі. Төсбелгісі жаңағы сіздер сұрақ болуы мүмкін, ат шаршамай ма, адам шаршамай ма деген сияқты. Ол үшін жаңағы атын кез келген жерде төсбелгісін көрсетсе алмастырып, немесе жаңағы төсбелгіні басқа адамға беріп, ол адам жаңағы жалғастырып кете береді бұл оқиға жаңағы почтада. Енді осы почта қызметі арқылы елдің әлеуметтік экономикалық дамуын қандай ықпал жасаған? Қазіргі таңда енді почта желісі тек қана хат немесе хабар тасушы ғана емес қой, қазіргі таңда бұл экономика, әсіресе сыртқы экономикамызға өз әсерін тигізуде. Әсіресе қазіргі таңда адамдарға қол жетімді болған бұл екі ел арасында сауда байланысы, енді почта арқылы жүреді қазіргі таңда. Сондықтан бұл экономикамызға тек қана хабар тасушы емес, сонымен қатар әлеуметтік экономикада саттасушы. Қазіргі таңда біз почта арқылы тіпті ақша да төленеді, тіпті почта арқылы екі ел арасында келісімдер жасалады. Сол себепті осындай бір почтаның қызметі де бар. Ал сонау соғыс жылдары кезіндегі пошташылардың рөлі туралы айтып өтесіз ба? Қандай болды? Соғыс кезегінде, мысалы екінші дүниежүзілік соғыс алатын болсақ, 39-45 жылдардағы, осы кезде Виктор Славин деген жаңағы кісі есіме түсіп отыр. Виктор Славин деген кісі атақты Қызыл орденімен, Қызыл жұлдыз орденімен марапатталған. Бұл кісі не үшін десек, жаңағы хаттарды пойызбен апара жатқан кезде жаңағы тұтқиылдан түскен неміс солдаттарының шабуылына кезі болады, хаттарды құтқарып өзі сол жерде мерт болған. Яғни хаттардың сондай бір құндылығы, білесіздер, әскери адамға бір үміт сыйлайды, бір қуаныш сыйлайды ғой. Сол себепті хаттарды құндылығы үлкен болған ол кездері. Енді қазіргі таңда кешірім сұраймын, жалпы қазіргі таңдағы почта қызметкерлерінің рөліне тоқталсақ қоғамдағы. Енді қазіргі таңда почта қызметкерлерінің рөлі бізге көзімізге көріне бермей шыны керек. Өйткені еңбегі көп кісінің бағаламай жатады, қаншама шақырымды артқа тастап ол кісілер әрбіреуінің үйіне барып жаңағы хаттармен үміт тастауға, жаңағы үміт беруге дағдыланады. Енді почта қызметкерлерінің көзге көрінбесе де атақты почта қызметкерлері бар. Мысалы Бенджамин Франклин жаңағы долларда
көрінген Бенджамин Франклин деген кісі 37 жыл бойы почта қызметкері болған ең алғаш. Тіпті оны да біле бермейміз. Мысалы, Қазақстанда да көптеген кісілер почта қызметкері болып, қазіргі таңда жаңағы хабар бөлімдері, хабар агенттігінде жұмыс істеп жатыр. Сол себепті поштаның қызметкерлерінің де рөлі айтарлықтай үлкен болады. Өте тамаша. Ал дәл осылай бізге есімізде қалған, сіздің есіңізде қалған бір кезіндегі пошта тасу кезіндегі пошташылардың қызық жайлары өтсеңіз жаңағыдай. Есте қалатын бір қызық туралы, пошташының қандай бір қызық болды, немесе қиындық болды дейсің. Енді пошта өзімнің мысалы жас бала кезімде және пошта қызметкерлері өзімнің көршім болған, енді ағамыз. Енді бұл кісі өзінің өмірде болған қызықты оқиғаларын, қызықты моменттерін былай айтатын болсақ, постоянно айтып жүрдік. Қасымызда енді сол кісінің қасында өстік, сол себепті айтарлықтай бір үлкен бір қызықты оқиға болған жоқ, бірақ та сол кісіге қарап енді пошта қызметкерлері маған көз алдында елестейді, яғни түрі, келбеті және қызметі деген сияқты. Енді өзіңіз жалпы күнделікті өмірде осы почтаны қолданасыз ба? Почтаны қаншалықты жиі? Яғни мұғалім болғандықтан, ұстаз болғандықтан күнделікті бізде почта қызметкерлері почта арқылы қызмет жасаймыз. Өйткені бізде документ бар, жаңағы құжаттар бар, көптеген балалардың данныйлары бар, соны біз почта арқылы жеткізіп, почта Қазақстанда енді интернет дамуына қарай біз қағазға жазып жібермейміз ғой, почтаны біз интернет арқылы қазіргі таңда қолжетімді болды. Енді жалпы сіздің ойыңызша болашақта почтаның қызметі қаншалықты және қандай бағыттарда дамуы мүмкін? Болашақта мына технологиялардың өсуіне байланысты, мысалы, көршілес Ресей мемлекетінде қазіргі таңда дрон жүйе енгізілуде, тіпті қазіргі жай пошташының қызметін дрондар енді алмастырады. Поштаны енді пошта адамдар емес, керісінше жаңағы технологияның дамуымен дрондар тасиды деген сияқты бір жүйе қалыптасып кетті Ресейде. Енді бұл кейінірек енді бір 10-20 жылдықта мүмкін Құдай қаласа бізге де жетіп қалар деген ойдамын. Сол арқылы жүзеге асады технологияның дамуымен бірге. Өте тамаша. Көп адамдар жалпы пошташыны хатпен сәлемдеме тарататын адамдар деп ойлайды. Ал сіздің ойыңызша пошташы деген кім? Пошташы деген енді қазір бағана айтып өткендей хаттың құндылығы азайып кетті. Біз енді телефон арқылы күнде хат жала алмасамыз ғой, WhatsApp болсын, Instagram болсын. Ал қазір былай айтатын болсақ, сол кезеңде пошташының қызметінің сондай бір құндылығы әрбір хат ол адамға үміт береді. Жаңағы бұрында енді көп сөйлесе алмайды ғой екі ел арасында, немесе басқа бір аумақ арасында. Сол себепті бір екі адам арасындағы бір үміт беруші сондай бір жақсы көрініс беретін маған адам ретінде көрінеді. Тамаша. Енді Әлшер мырза, бізде таңғы бағдарлама болғандықтан біздің телекөрермендерімізге таңғы бір өзіңіздің сәлеміңізді жолдасаңыз. Өзімнің жаңағы ең біріншіден көрермендерге, Өскемен халқына өз жолымды білдіремін. Сәлемді, бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын. Және де хат және алмасу кезінде өздеріңіз жақсы көңіл күйлеріңізді білдіріп, осылай бағдарламада әрқашан көрулеріңізді тілеймін. Тамаша. Әлшер мырза, студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келіп, бізге сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта жұмысыңызға тек қана табыс, сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде студиямызда болған Әлшер Асылбекұлы, тарих пәні мұғалімі, дәл қазір сіздердің назарларыңызға тамаша бір бейне баян ұсынамыз. Өзіңмен өмір ғаламат екен Сен әзік көлсің, қол порып торсың Өнезің жомсақ, жүрегің тұлсың Жауады майда, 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 майда жауын Қалады қайда, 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 қайда жастық шауын Жауады майда, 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 майда жауын Қайда, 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 қайда жастық шағы
сезімді күнге алмастырмаймын. Жазылмас жырдай, айтылмас сырдай, сақтайын сені қарашығымдай. Жауадым айда, майда, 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 майда жауын. Қалмады қайда, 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 қайда жастық шағым. Жауадым айда, майда, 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 майда жауын. Қалмады қайда, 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 қайда жастық шағым. Қайда, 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 қайда жастық шағым. Жауады майда, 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 майда жауын. Қалады қайда, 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 қайда жастық шағым. Жауады майда, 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 майда жауын. Қалады қайда, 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 қайда жастық шағым. Құрметті көрермендер, араға аздаған үзілістер салып сіздермен тікелей эфирге қайта оралдық. Бүгін бізде қозғап жатқан тақырыбымыз 9-шы қазан пошташылар күні. Пошташылар күніне орай біздің алған тақырыбымыз осы болды. Жалпы студиямызда бірнеше қонақтар болды. Олармен сөйлестік, сұхбаттасып, пошташылар туралы қызықты деректер білдік, олардың ойларын, поштаға деген қызметтерін білдік. Жалпы осы пошташылар туралы біліп отырмыз және біздің сіздерге ұсынатын бір қызықты пошташылар туралы деректеріміз бар. Олай болса мен бастайын, иә. Пошта қызметінің ежелгі тарихы туралы айтып өтейік. Пошта қызметі біздің дәуірімізге дейін 5-ші ғасырда пайда болған. Персия патшасы 1-ші Дарий алғашқы ресми пошта жүйесін құрды. Ол өз патшалығында хабарламаларды тасымалдау үшін пошта бекеттерін орнатты, ал пошташылар атпен жылдам жеткізушілер болды. Иә, жаңағы тарих мұғалімі айтқандай, бұл жерде пошташылардың рөлін 1-ші атқа мінгендер, жаңа атқа мінгендер атқарды десек те болады. Тамаша, енді жалпы енді почта деген кезде, жалпы бұрын есімізге бірден түседі, бұрынғы хаттарға қарасақ, міндетті түрде шетінде марка тұрады. Енді осы марка қай жылы және қалай пайда болды, осы туралы айтатын болсақ. Әлемдегі ең алғашқы почта маркасы 1840 жылы Ұлыбританияда жасалған екен. Ол қара пенни деп аталған, себебі оның құны 1 пенни болған екен. Бұл почта маркасы почта жүйесінің оңайлатылған түрін енгізді және сол уақыттан бері почта маркалары кеңінен қолданыла бастаған екен. Және де қазіргі таңда бір қызық дерек айтайын, осы почта маркасын жинаумен әуестенетін адамдар да жиі кездеседі екен. Өте тамаша. Ал біз жаңағыдай ойлап жүрген пошташылар олар тек хат алмасып қана қоймайды екен. Сонымен олардың әртүрлі рөлдері де бар екен. Мысалы, кейбір аймақтарда пошташылар тек хат алмасумен ғана емес, сондай-ақ жаңалық жеткізуші, қоғамдық маңызды ақпараттарды таратушы рөлін де атқарған. Әсіресе ауылдық жерлерде пошташылар тұрғындар арасындағы жалғыз жаңалық таратушы хабаршы болған деп айтады. Тамаша. Ал енді осы әлемдегі ең ұзын почта бағытына тоқталатын болса, бұл бізде маршрут Қытайда орналасқан екен. Пошташылар Шыңжаңның таулы аймақтарында 2000 шақырымға жуық жолда атпен жүріп өтеді дейді. Бұл маршруттағы пошташыларға өте қиын және қауіпсіз емес жағдайларда жұмыс істеуге тура келген екен. Сонда енді ұзын деген Қытай деген кезде есіме бірден түсіп жатыр. Ұлы Қытай қорғаны да ұзыннан ұзақ созылып жатқан бір тамаша ескерткіш, иә. Бұның да осы Қытай Халық Республикасында орналасқандығын ескергеніміз дұрыс болатын болар. Өте тамаша. Ал ерекше пошта тасу тәсілдері, тасымалдау тәсілдері айтайықшы, Норвегияның кейбір ауылды аймақтарында пошта тасымалдау үшін қайықтар қолданылады. Себебі ауылдың таулы аймақтары өзен бойындағы жерлерде орналасқан, сол үшін оларға көптеген пошташылар қайықты құрал ретінде қолданады. Ал одан бөлек Швейцария мен Франция елдерінде кейбір шалғай аудандарда пошта қызметкерлері пошта жеткізу үшін жаяу немесе әлі де атпен пошта жеткізетіндер, яғни хаттар жеткізетіндер пошташылар бар екен. Өте қызықты мәлімет Алмас, расымен де. Енді жалпы кез келген жұмыстың өзінің қиындығы болады, иә. Осы тұста қауіп қатерге толы қызметтің бірі деп айтсақ та болады екен. Себебі кейбір пошташылар қауіпті аймақтарда жұмыс істейді.
дейді. Мысалы, табиғаты қиын жағдайларда, яғни олар хатты апар беруге, барлық қиындықтарға қарамастан хаттар мен сәлемдемені жеткізуге, адал қызмет етуге тырысатын болғандықтан, бұл қиын, жұмыстың өзінің қиындылығы болып табылады екен. Өте тамаша. Ал одан бөлек мынандай бір қызықты ақпарат, ғарыштық пошта деп айтамыз, иә? Ғарышқа пошта, яғни хаттар жіберіледі екен. Пошта тек жер бетінде ғана емес, ғарышқа да жеткізіледі. 1969 жылы Аполлон 11 миссиясы арқылы айға алғаш рет пошта тасымалданды. Хаттар ақыштың пошта жүйесіне қайтып келген соң арнайы мөрмен тарих ретінде белгіленді. Сонда яқы осы жерде тағы бір қызықты мәлімет айтқым келіп отыр. Бұл алғашқы жазба хаттар қай кезде пайда болғандығы туралы. Жалпы хаттардың тарихы ежелгі өркениеттерден бастау алады екен. Алғашқы хаттар шумерлер мен мысырлықтар қолданған саз тақташаларға қашалып жазылған иероглифтер болған екен. Ежелгі Мысырда хаттар папирусқа жазылған дипломатиялық хат алмасулар үшін қолданылған екен. Ал ежелгі Қытайда және Жібек жолы бойындағы елдерде хат алмасу үшін арнайы курьер ер жүйесі қолданылған екен. Сонымен қоса бізде антикалық дәуірдегі хат алмасу екінші кезең. Бұл ежелгі Греция мен Римде почта қызметі дамып, әскери және саяси хаттар жеткізудің жолы жасалған екен. Рим империясы кезінде почта жүйесі хаттарды империяның түпкір-түпкіріне жеткізіп отырған екен. Ал Римдегі хат алмасу жүйесі арнайы курьерлерді, жылдам аттарды және жол бойында тұрақты пайдаланған екен. Сонымен қаса орта ғасырларда хат алмасуға тоқталатын болсақ, бұл жерде орта ғасырларда феодалдар мен корольдіктер арасында хат алмасу негізінде осы хаттасушылар арқылы жүзеге асырылған екен. Сондай-ақ осы кезеңде ерекше почта жүйесі болған, бұл Моңғолия империясының ям жүйесі хаттарды жылдам жеткізу үшін әр 20-30 шақырым сайын орналастырылған арнайы станциялар болған екен. Және де почта қызметінің құрылуына тоқталатын болсам, бұл 15-16 ғасырда Еуропа почталық қызметтер жүйесі қалыптаса бастаған. Мысалы, Францияда және Испанияда арнайы почта қызметі құрылып, жеке тұлғалар мен мемлекеттік мекемелерге қызмет көрсете бастаған екен. Өте тамаша. Ал біз жаңағы посташыларды тек хат таситын адамдар ғана деп танып жатырмыз. Одан бөлек мынандай бір қызықты ақпарат, пошта арқылы жануарлар жіберуде болған екен. Біз жануарларды поштаға көмектесу арқылы деп ойласақ, пошта арқылы жануарларды да жіберетін кездер болған екен. 20-шы ғасырдың басында ақштың кейбір аймақтарында пошта арқылы тауықтар мен басқа да ұсақ жануарларды тасымалдаған екен. Тіпті кейбір жерлерде кішкентай балаларды пошта арқылы салып жіберген деген мәліметтер де кездеседі. Қандай керемет, иә? Яғни поштаның осыншалықты бір маңызы зор екен, өткен ғасырларда, орта ғасырларда маңызы болған, біз осы сөздерден ақ байқасақ болады. Жалпы енді осы тұста почта дегенде әрине міндетті түрде тек қана хаттар емес, расымен де жануарларды да кейде бір сәлемдемелерді де салып жатамыз, иә? Қазіргі таңда мысалы басқа қалада тұратын әпкемізге немесе жақындарымызға, достарымызға осы почтаның көмегімен кез келген затты салуымызға болады. Мысалы хабарламаны әрине әлеуметтік желі арқылы жіберуімізге болады. Ал мысалы қандай да бір тағамдарды немесе қандай да бір сыйлықтарды осы жақтан алып қойып, мысалы Астана қаласына жіберу керек болатын болсақ, бір аптаның көлемінде бізге қазіргі таңда почта арқылы кез келген затымызды жеткізіп береді. Енді осы бойынша жалпы хаттардың түрлеріне тоқталғым келіп тұр. Хаттардың бірнеше түрлері болады екен. Бұл жеке хаттар, алдыңғысы. Жеке хаттардың мақсаты бұл жеке хаттар адамдардың жеке қарым-қатынастарын қолдануға арналған екен. Олар яғни достарға, туыстарға күнделікті жіберілетін хаттарымыз, иә. Олар сипаттамасы тілі еркін, бейресми және сезімтал және жылы болып келеді екен. Әдетте кіріспе, негізгі мәтін және қоштасу бөліктерінен құралады екен. Келесі түрі бұл бізде ресми хаттар, яғни іскерлік ұйымдар арасында қолданылады. Бұның мақсаты ресми хаттар іскерлік немесе кәсіби қарым-қатынас жасау үшін жазылады. Олар жұмыс орнында, ұйымдар арасында немесе басқа да бір ресми мекемелер арасында байланысты орнату мақсатында жіберіледі екен. Оның сипаттамасында ресми әрі сыпайы тілде қолданылады екен. Ал хаттардың құрылымы нақты кіріспе және негізгі бөлім және қорытындыдан тұрады екен. Келесі бұл бізде, тағы соңғысын айтып өтейін, бұл бізде электрондық хаттар және олардың артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқталып өтсек, иә, Алмас, электрондық хаттар қазіргі таңда ең кең таралған хат алмасу түрі, жеке де, ресми де мақсатта қолданыла береді, яғни электрондық хат жаңағыдай өткендей, жеке мақсатқа кез келген жақынымызға да халін біліп, күнделікті жазып отыруымызға болады, немесе жұмыс бойынша, яғни қандай да бір мекемелерге, қызметтік орындарға өзіміздің, мысалы, резюме деп жатамыз, иә, жаңағы
жоспар, немесе қандай да бір проект, жобалар дейміз, соның барлығын бір-бірімізге хат арқылы бөлісіп отыруға болады екен. Енді қазіргі таңда осы электронды хаттардың артықшылықтарына тоқталатын болсақ, бұл біріншіден әрине жылдамдық деп ойлаймын. Себебі электронды хаттар әлемнің кез келген жеріне көзіңді ашып жұмғанша дегеніміз дұрыс болатын шығар. Секунд, бірнеше секундтардың ішінде сіздің хатыңызды жіберіп бере алады. Екіншісі бұл қолжетімділік, яғни электрондық почта арқылы кез келген уақытта, кез келген құрылғы арқылы хат жіберуге және қабылдап алуға болады екен. Келесі артықшылығы бұл бізге құжаттарды тіркеу мүмкіндігі. Файлдарды тіркеп жіберу арқылы құжаттармен, суреттермен немесе басқа бір материалдармен алмасуға болады екен. Келесі бұл бізге экономикалық тиімділік. Почта қызметкерлеріне немесе баспаға қарағанда электрондық почта тегін немесе арзан болып келеді екен. Сонымен қоса бұл келесімізде архивтеу. Барлық хаттар автоматты түрде сақталады, қажет болған жағдайда оларды іздеп табуға оңай болады. Енді осы тұста архив деген кезде есіме түсіп кетті, бұрынғы кезде расымен де қарайтын болсақ, ата-аналарымыздың балалық шағында, ата-апаларымыздың балалық шағында расымен де әлеуметтік желі дамымаған, технологияның болмаған кезінде олар бір-бірімен алыстан хат алмасатын, яғни хат алмасқан кезде, мысалы бір көршіңіз немесе жақыныңыз, мысалы Өскемен қаласынан Алматы қаласына баратын болса, міндетті түрде біз оған хат жазып, менің осындай туысым бар, осы хат апарып беруін өтінетін. Ол апарып бергеннен кейін, керісінше енді оған жауабын күтеді, жауабын алған сайын әрбір мысалы алыста оқып жатқан баласына немесе хат алатын болған ата-аналарымыз бұрын сол сияқты оларды бір естелік қап, сағынған кезінде ашып, апаларымыз оқып отыратын, сөйтіп оның барлығын коллекция дейміз ғой, солай жинап отыратын. Енді осы тұста Алмас өзіңе сұрағым келіп отыр. Жалпы осы электронды почтаны немесе жалпы электронды емес, кәдімгі апарып, қандай да бір заттарды салып деген сияқты жақындарымызға почтаны күнделікті өмірде қаншалықты жиі қолданасың және сен үшін оның маңызы қаншалықты? Поштаның мен үшін де, менен басқа барлық жаңағыдай поштаны қолданатын адамдар үшін де маңызы өте жоғары деп ойлаймын. Неге? Себебі ол электрондық пошта болсын, жай қарапайым пошта болсын, бір-бірімізге жаңағыдай сәлемдемелер жеткізу, хат-хабар алмасу үшін өте бір қажетті нәрсе. Егер мен ойлаймын, сол заманда пошта деген нәрсе болмаса, пошташылар жұмыс жасамаса, біз дәл қазіргідей жаңағыдай электронды пошта арқылы жұмыс жасай алатын едік деп ойламаймын. Неге? Себебі оның тарихы болмаса, ол бүгін бізде бірден құрыла қоймайтын еді. Ал бұл мен үшін бір поштаны жиі қолданамын деп өтірік айта алмаймын. Неге? Себебі қазір біз электронды почта жаңағыдай Gmail, email-дар арқылы біз бір-бірімізге жібере аламыз. Одан бөлек менде жаңағыдай сабаққа қажетті кезде, яғни кейбір мұғалімдер бізде сабақты почта арқылы қабылдап алатындар бар. Солар үшін мен электронды почта қолданамын. Негізінен өзім көріп өскен, енді ауылды жерде өскендіктен бізде почта қызметі әлі де бар, яғни жаңағыдай тарихтағыдай атпен бізде газет, журналдар тарататын пошташылар әлі де жұмыс жасайды. Сол үшін мен пошташы дегенде көз алмай ешқандай фантазияны қиналмай, сол кісіні бірден елестетер едім. Тамаша, өте қызықты екен. Сонымен қоса расымен де кейбір бала кезіміздегі мультфильм дейміз ғой, жаңағы анимациялық фильмдерді қарап жататын болсақ, расымен де почташы олардың хаттасып бір-біріне сәлемдеме тасып жүрген көрген кезде қызыға қараймыз. Себебі олардың жұмысы расымен де бір өте қызықты сияқты. Енді осы тұста тағы бір сауал туындап отыр. Жалпы өзіңді егер де осы сала маманы болмаған кезінде почташы қызметті керер ретінде орнына қойып елестете алар ма едің? Әрине, иә. Неге? Себебі маған енді көп адамдармен араласып сөйлескен ұнайды. Ал жаңағы біз сөзіміздің басында айтып кеттік қой, пошташыға ең қажет нәрсе жауапкершіліктік. Жауапкершілікпен жаңағыдай ұқыптылық, иә. Ол нәрсе менде әр адамның бойында болу керек нәрсе, менде ол нәрсе бар деп те айта аламын. Сол үшін де, иә, мен әрине елестете аламын, қиналмаймын, мен пошташы болар едім. Неге? Себебі бұл мамандық қызық. Таңертең таңмен таласа оянып, хаттарды жылдам әрі тез дұрыс таратып үлгеру үшін жаңағыдай қызу жұмысқа кірісу деп айтатынбыз ғой, қызу жұмысқа кірісіп осы маманың иесі мүмкін мен де болар ма едім. Өте қызықты. Жалпы енді осы сәлемдемелерді жіберу қызметтеріне тоқталатын болсақ, жалпы жергілікті және бірнеше түрлерге бөлінеді екен. Біріншісі бұл бізде жергілікті және халықаралық сәлемдемелер жіберу тәсілдері. Бұл жерде жергілікті жіберуге бұл әдіс
елдің ішінде сәлемдемелерді жеткізуге арналған, әдетте бұл курьерлік қызметтер арқылы жүзеге асады, жеткізу уақыты қала ішіндегі жіберулер үшін 1-2 күн екен, ал аймақтар арасында 3-5 күнге дейін болуы мүмкін екен. Халықаралық жіберу сәлемдемелерде бұл басқа елдерге жіберілген кезең екен. Бұл әдіс, яғни басқа елдер арасындағы сәлемдеме жіберу барысында қолданылады, жеткізу мерзімі арақашықтыққа тікелей байланысты болып келеді екен. Аз дегенде 7 күннен бастап, бірнеше аптаға созылуы мүмкін екен. Келесі бұл бізде курьерлік қызметтердің процесіне тоқталатын болсақ, жалпы жұмыс процесіне. Бұл жерде қабылдау және орау деп аталады екен. Біріншісі, клиент курьерлік қызметке сәлемдемесін жеткізеді, немесе курьер оны мекенжайдан алып, кейбір компанияларда орау қызметтерінде бірге ұсынады екен. Келесі бұл бізде сорттау және тасымалдау деп бөлінеді. Сәлемдемені сортталады, жіберу бағытына сәйкес логистикалық орталықтарда өңделеді және сәйкес көлікке жүктеледі екен. Яғни қай бағытқа баратындығына байланысты көліктерге салынып отырады екен. Одан кейін жеткізу әрине соңғы нүктеге жақындаған кезде жергілікті курьер сәлемдемені адрестелген мекенжайға жеткізеді екен. Расымен де, мысалы, қазіргі таңда электрондық почтаның тағы бір ерекшелігі, мысалы, біз біреуге хабарлама жіберсек, бірден барғандығын я бармағандығын көруімізге болады. Кейде тіпті ол адамның хабарламаны оқығандығын немесе оқымағандығын білуімізге болады. Және де қазіргі таңда мысалы көптеген яғни бағдарламалар бар, телефонымызға көшіріп ару арқылы мысалы қандай да бір затты тапсырыс беретін болса, қандай да бір киімді немесе басқандай бір заттарды өзге қалалардан деген сияқты бізге әрдайым көріп отыра аламыз. Яғни оның поштаға жеткендігін және жолда келе жатқандығын, қай жерге келгендігін және менің біздің яғни заказ қабыл алып кететін пункт дейміз ғой, яғни алып кетуге арналған жерімізге дейін қашан келетіндігін барлығын көріп отыруымызға болады. Мысалы, бұрынғы заманда егер де ондай болмаған жағдайда, яғни әлеуметтік желі, телефон дегендей болмаған кезде ата-аналарымыз жиі, яғни почтаға барып, менің осындай сәлемдемем келді ме деп аты жөндерін айтып сұрап біліп отыратын. Оған да қаншама энергия кетеді, ойлап қарасаң. Яғни сен жұмыста болсаң да жұмыстан сұранып барып, ол жерге яғни барып сұрауың керек болады. Ал қазіргі таңда осы технологияның дамығаны соншалық ол біздің уақытымызды үнемдеуге көмектеседі деп ойлаймын. Өте тамаша. Ал жаңағы поштамен тапсырыс беру деп айтып қалдық қой. Өзің жалпы поштамен қаншалықты жиі тапсырыс бересің? Және бір есіңде қалған бір қызықты зат ма, пошта арқылы келген ең алғашқы тапсырысың деп айтайыншы? Енді почтаны өте жиі қолданатын болғандықтан ең алғашқы тапсырыс берген кезім шынымды айтайын есімде жоқ. Дегенмен де көбінесе почтамен қандай заттар тапсырыс береміз дейтін болсақ, ол әрине менде бірінші кезекте ол кітаптар. Яғни мысалы өзімізде қаламызда дүкен сөрелерінде жоқ кітаптар болатын болса, оны әрине әлеуметтік желі арқылы тапсырыс береміз. Немесе өзіміз қалаған әрине қыз келіншектер енді сәндік киімдерді, әшекелерді жақсы көреміз ғой. Қандай да бір нәрсені ұнатсақ, бізге міндетті түрде ол нәрсені алу керек. Егер де қаладан таппасақ, енді уақытымыз бар болатын болса, әсіресе мысалы құрбыңның, жақыныңның тойы немесе қандай да бір мерекелік шара болатын болса, иә, алдын ала дайындалу мақсатында осындай өзімізге қажетті ұнаған заттарды қазіргі таңда әлеуметтік желі арқылы іздейміз, соны қараймыз. Одан кейін соған байланысты тапқаннан кейін уақытына қарап, қаншалықты күнде келетіндігін ескере отырып тапсырыс береміз. Және сол арқылы яғни келгеннен кейін, дегенмен де кейде электрондық онлайн тапсырыс берген кезде тағы бір ескере кететін жай, кейде мысалы ожидание реальность деп жатамыз, яғни өзіңіздің қалауымыздағы, яғни біздің көргеніміз, иә, күткеніміздегідей емес, мүлдем басқаша болып келуде мүмкін. Сол жағын да ескерген дұрыс деп ойлаймын. Өте тамаша. Осы жаңағы онлайн тапсырыс беру кезде деп айтып жатырмыз ғой, қазіргі таңда сіздерге өздеріңіз құрметті көрермендер білетіндей әлеуметтік желілерде түрлі басқа елдерден көбіне, иә, Қытайдан алып жататын сайттар бар. Сол сайттар арқылы тапсырыс беріп тіпті кәсіп жасап жатқандар да бар екен. Көбіне ол үйде отырған аналар көп осы Қытайдағы жаңағыдай, Қытайдан болсын басқа елдерден болсын, онлайн сауда арқылы онлайн сауда арқылы өзінің кәсібін жүргізіп отыр. Ол кәсіп жүргізу үшін бізге бірден бір көмектеседі, осы пошташылар деп айтайыншы. Мен өзім ең жақында берген нәрсем осы телефонның сыртында қаптама деп айтайыншы. Алматы қаласынан маған келген болатын. Ол келуі мен шынын айтайын алғаш рет қазпочтамен ең алғаш тапсырысым осы телефонның сыртында қаптама болған шығар.
оның келуі де бір өте ұзақ болған жоқ, және мен бір күткендей нәрсе болды, я, өте бір керемет нәрсе. Және оның маған бір ұнаған жағы, ол келгеннен кейін бізді екі апта өз сөресінде күтеді екен. Я, екі апта, біз басқа қалада болып қалсақ, екі апта өзіміздің қаламызға барып алып үлгеретінде мүмкіншіліктер бар екен. Поштаның осындай да бір ерекше артық қызметтері бар. Құрметті көрермендер, біз сіздермен тікелей эфирде жұмыс жасағаннан кейін бізге хабарласыңыздар, тағы да сіздер білетін пошташылар туралы, почта туралы қандай қызықты деректер бар, айтсаңыздар болады. Телефон номеріміз экранда көрсетілгенде 72-24-49. Тікелей эфирде жұмыс жасағаннан кейін бізге хабарласаңыздар болады. Біз сіздерді күтеміз. Сонымен қоса, құрметті көрермендер, дәл қазір тамаша бір ақпаратпен бөліскім келіп тұр. Яғни почта этикеті, яғни кез келген жерде біз білеміз мәдениетті, қандай да бір этикетті сақтау керек. Алғашқысы бұл бізде әрине хат пен сәлемдемені дұрыстап жіберу ережелері. Дұрыс мекен жайды көрсету, қабылдаушылардың аты жөні, мекен жайы, индексі толық және қателіксіз жазылуы керек. Екіншісі бұл тауарды дұрыс орау, сәлемдеме зақымдалмай жетуі үшін оны мықты әрі қауіпсіз қамтамасыз етіп салу қажет екен. Үшінші бұл бізде почта қызметі талаптарды сақтау, яғни хатты немесе сәлемдемені жіберер алдында почта қызметінің ережелерін, бағаларын, салмақ шектеулерін және жеткізу мерзімін тексеріп қарап алу керек екен. Әрине, содан кейін мөрлеу, сәлемдеменің жақсы мөрленгеніне және ережеге сай марка жапсырылғандығына көз жеткізіп алғаныңыз дұрыс екен. Сонымен қоса, бізде бұл ресми және бейресми хатты жазу мәдениетіне тоқталғым келіп тұр. Ресми хат дегеніміз жаңа айтып өткендей, біріншісінде кіріспе міндетті түрде болу керек. Онда хатты сыпайы және қысқаша сәлемдесумен бастаған абзал. Мысалы, құрметті Алмас Мырза деген сияқты, иә. Екіншісі бұл бізде тақырыпты анық болуы керек. Яғни негізгі ақпарат нақты әрі түсінікті болуы қажет. Яғни сіз хатты не үшін жазып отырсыз және оның мақсаты қандай. Осыны бір нақты белгілеп беретіндей, сізде тақырып болуы керек. Үшінші бұл бізде тон мен стиль, яғни сыпайы, ресми тілді қолдану, қысқа әрі нұсқа жеткізу, яғни ресми хаттарда әдеби тілді жазбаймыз және қолданбаймыз. Қорытындысына міндетті түрде рахмет айту немесе сыпайы қоштасу, мысалы құрметпен Кәусәрида Ятқызы деген сияқты. Ал енді бейресми хатқа тоқталатын болсақ, бұл жерде кіріспесіне жеке жылы сәлемдесуден бастаған дұрыс. Мысалы, сәлем, менің аты жөнім Кәусәрида Ятқызы, сені көрмегеніме біраз уақыт болды, сағыныштан осы хатты жазып отырмын деген сияқты. Екіншісі, бұл әрине стиліне тоқталатын болсақ, бейресми еркін стилде жазуға болады. Достық қарым-қатынасты көрсету маңызды екен. Ал мазмұнына тоқталатын болсақ, бұл жерде өмірдегі жаңалықтармен бөлісіп, еркін әңгімелеуге болады. Яғни өзіңде соңғы кезде қандай жаңалықтар болып жатыр. Мысалы, мүмкін өзіңнің жаңадан бір оқыған инсайттарыңмен, яғни кітаптан алған пайдалы ақпараттарыңмен бөліскің келетін болар, сонымен бөлісіп айтып беруіңе болады екен. Ал енді қоштасуға келетін болсақ, бұл жерде соңда жылы және жеке қоштасу керек екен. Мысалы, кездескенше жауабыңды асыға күтемін деген сияқты. Енді дәл қазір, құрметті көрермендер, назарларыңызға келесі бір айдарымызды ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Қайырлы таң көрермен, сіздермен мен Мадина Болатханова, күнтізбеде 9 қазан. 9 қазан күні дүниежүзілік почта күні тойланады. Сондай ақ бұл күні Оңтүстік Кореяда корей әліпбиін жариялау күні атап өтіледі. Корей тілінің байырғы әліпбиі хангыл деп аталады. 1446 жылы 9 қазанда король ұлы Седжон құжатты қолданысқа енгізген. 9 қазанда Қазақстанда болған тарихи оқиғалар да бар. 2006 жылы Қызылорда облысы Жалағаш кетіндегі алаңға кенесарының азаттық күресіндегі басты батырларының бірі Бұқарбайға ескерткіш орнатылды. 2000 жылы 21 қабатта бизнес орталығы және 3 қабаттағы Рамстер гипермаркетін тұратын Астана мұнарасы кешені пайдалануға берілді. Осымен бүгінгі атаулы күндер айдары аяқталды. Келесі атаулы күнде көріскенше. Арнамызға жаңадан қосылып келген көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дегіміз келеді. Бүгін біз сіздермен қозғап жатқан тақырыбымыз хаттар мен сәлемдемелер әлемі. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік. Біз сіздермен тікелей эфирмен жұмыс жасағаннан кейін бүгінгі тақырып бойынша алып қосар ойларыңыз, ақылдарыңыз, пікірлеріңіз болатын болса, бізге тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. Біздің байланыс нөмеріміз 52-24-49. Осы эфирге хабарласу арқылы өздеріңіздің ойларыңызды білдіре аласыздар.
Тамаша. Жалпы енді құрметті көрермендер, естеріңізге тағы да сала кетейік, иә? Бүгін бізде егер де қандай да бір осы почта саласында жұмыс істейтін жақыныңыз болса, біз арқылы құттықтауымызға болады. Ол үшін экранда көрсетілген номерге хабарласыңыздар, немесе WhatsApp желісінен хабарламаларыңызды жазсаңыздар болады. Енді Алмас, жалпы ары қарай жалғастырсақ, иә? Енді почта деп жатырмыз. Жалпы сәлемдеме, хаттар, бұның барлығының адам өмірінде маңызы өте зор екендігін бағанадан айтып жатырмыз, иә. Енді осы тұста өзіңнен де сұрап өттім, енді жиі қолданады екенсің почтаны. Енді осы почтадан ең алған бір қызықты тапсырысың бар ма, есіңде болса мүмкін? Ерекше. Есіңде қалған тапсырыс? Иә. Ол бір менің есімде қалған тапсырыс өте бір қызық болмауы мүмкін. Мен өзім жаңағы футболды жақсы көргендіктен, бір футболдың жаңағы футболкасы деп айтып жатамыз ғой, футбол не футболка, яғни спорттық киімнің үстіндегі киім тапсырыс берген болатын. Бір қызығы оның маған келгендегі жаңағы ажыдан реалистік өзің айтып өткендей сондай бір нәрсе болды. Күткенім мен көргеннен мүлде бір бөлек болып қалған болатын. Бірақ мен оған ешқандай бір шағымданған жоқпын, ренжіген жоқпын. Неге себебі онда түрлі поштадағы пошташылар жаңағыдай заттарды тасу кезінде немесе пошта заттарын салу кезінде бір қателіктер болып жатады, оларды адам, оларды қателесіп, сол үшін мен жай ғана бұл түсіністікпен қабылдап, келесі ретте қайттан сол тапсырысты бердім. Қайттан сол тапсырысты бергенде сол тапсырыс келді, бірақ менің ойымдағыдай екінші тапсырысым ойымдағыдай келген болатын. Сол үшін де бір сол бір есте қалатын бір ерекше тапсырысым демей қояйын, есте қалатын ерекше бір оқиға осындай бір тапсырыс болатын. Бір тапсырысты екі рет беріп, екіншісінде өзімнің күткен затым келген болатын. Ал жалпы өзіңе де осы сұрақ, өзіңе келген бір ең ерекше тапсырыс жайлы айтып өтсең қалай? Ең ерекше тапсырыс әрине менің ойымша күтпеген тосын сыйлықтар болар. Мысалы жақыныңыз сіз үшін тапсырыс беріп қояды, яғни оны жеткізуді тіпті көрерге де тапсырып қояды, яғни сіздің жұмыс орныңызға немесе үйіңізге осындай бір тосын сыйларды жақсы көретін адамын деп ойлаймын. Менің ойымша тосын сыйды кез келген адам жақсы көреді, әсіресе ескертпей, айтпай, иә, мысалы жұмыста отырғаныңда, яғни саған көрер, яғни жеткізуші хабарласады да, сізге осындай сәлемдеме бар, адресіңізді айтсаңыз мен келем деген сияқты, немесе келіп тұрмын сыртқа шықсаңыз деген сияқты, сондай тосын сыйларды өте қатты жақсы көремін. Тіпті бірнеше рет жақындарым да жиі қуантып тұрады, мысалы алыстағы құрбыларым, яғни гүлдер жіберуі мүмкін, немесе яғни басқандай да бір сыйлықтар, кітаптар, немесе көптен бірі ала алмай жүрген, күтіп жүрген, сағынып жүрген сондай бір достарыңның келінуі өзі ерекше, және де есіме түсіп кетті осы тұста. Яғни бір бізде білеміз, иә, Галп деген тест бар, сол тестті тапсырып, одан кейін ол бойынша яғни қорытындысын алып, нәтижесін көріп болғаннан кейін маған белгілі бір кітаптардың тізімін берген болатын. Және сол кітаптардың бірнешеуін алдым, дегенмен де бір екеуін Өскемен қаласынан, осы өзіміздің қаламыздан таппадым, және де әлеуметтік желіден де таппаған болатынмын. Содан кейін оны құрбым, яғни Алматы қаласына барған болатын, бірақ та енді мен ол кітапты таппадым деп қана айттым, бірақ оның алып келуін деген сияқты ешқандай ескерту жасамадым. Күтпеген жерден келгеннен кейін Алматы қаласынан бірге үйіне, яғни қонаққа шақырды. Қонаққа барған кезінде осы кітапты берген кезде сондай бір өте қатты қуанышты күйде болдым. Себебі біріншіден сен оны қатты іздейсің, таппайсың, дегенмен де сондай бір жақын құрбыңның осындай тосын сый жасауы өте керемет, естен кетпестей сондай бір ара адамдардың бір бірінің арасындағы, менің ойымша, достығын, қара қатынасының нығаюына көмектесетін сияқты. Сондықтан да жақындарыңды мейлінше жиі осылай қуантып тұруға тырысу керек. Әрине міндетті түрде материалдық сыйлықтар емес, бұл жерде бар болғаны халін сұрап тұрудың да өзінің маңыздылығы ерекше, себебі күнделікті көңіл бөлудің өзі ерекшелі. Яғни алыстағы досыңызға, мысалы күнделікті біраз уақыт болған болса, тек қана досыңыз емес, сонымен қоса жақындарыңызға да, туыстарыңызға да біраз уақыт болды, сөйлеспеген халін білмеген болсаңыз, онда дәл қазір бүгіннен бастап, мысалы қайырлы күн, қалыңыз қалай деген сияқты электронды түрде хабарлама жіберіп халін біліп қойсаңыз, бұның өзі ол кісінің көңіл күйінің көтерілуіне, яғни мені іздеп жатыр екен ғой, мысалы менің білем, менің жиенім мені сағынған екен ғой деп бір көңіл күйін көтерілуіне әсерін етеді деп ойлаймын. Әсіресе таңертең, таңғы уақытта қайырлы таң деп тұрып жылы лебізімізді білдіретін болса, ол адам күні бойы көңілді жүруіне көмектеседі. Яғни егер де бір адам жұмысқа көңілді келетін болса, барлық әріптестерімен көңілді
амандасатын болса, сізде әрине міндетті түрде ол адамға қабағыңызды түйіней күліп, қуанышпен амандасатын боласыз. Яғни бұл басқа бір адамға өзіңіздің энергияңызды ке басқа адамдармен бөлісу арқылы сіз айналаңызға, нұр шашуыңызға болады деп ойлаймын. Өте тамаша. Осы тұста бір қызықты оқиға есіме түсіп отыр. Біз мектеп кезінде андай ғашықтық хаттар жазған шығармыз, иә, ер балалар көбіне жаңағыдай ұнататын қыздарына немесе сыныптастарына бір ғашықтық хат жазған болар. Сол тұста пошташылар да болған екен, қазір ғана есіме түсіп отыр. Ол пошташылар жаңағы хат жазған жігіттің жақын досы деп айтайықшы. Өзіміз де талай хат тасыдық, жаңағыдай сыныптас досыңның жаңағыдай бір қызға ұнататын білдірсе хат жазып береді. Бірақ ол хатты ол өзі алып бармайды. Неге? Себебі ол өзі алып баруға мүмкін ұялады, мүмкін қысылады, мүмкін дұрыс қабылдамай қалады деп ойлайды да, сол арқылы достарына жіберіп жатады. Солай да бір екі рет хат тасығаным есімде, мен де пошташы рөлін атқардым. Бір андай жаңағыдай хатты беретін кезде қандай бір эмоцияңды жеткізіп бересің, хатты күліп берсең, ол әрине күліп күтіп алады, жақсы нәрсе келді деп ойлайды. Немесе жаңағыдай хатты беру кезінде де, жаңағыдай сәлемдеме беру кезінде біздің эмоциямыз қабылдап алушы адамға тікелей әсер етеді екен. Әрине, себебі бұл жерде жауапкершілік қой, яғни сіз аманатқа қиянат жасамау деп айтамыз ғой, жалпы қазақта сондай сөз бар, иә. Жақыныңыздың расымен де сезім деген өте ұлы нәрсе. Жақыныңыздың осындай бір қызға деген сезімін жеткізіп апарып беру үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Және де расымен де менде бала кезденге есіме түсіп кетті, менің ойымша бұл барлық сыныптарда, барлық балалық шағымызда болған болар. Яғни жақынымызға немесе жақсы көретін тек қана қыздарға емес, ол қыздар да ер балаларға болса құрбысы арқылы немесе бір сөмкесіне салып кетіп, партасының үстіне қойып кетіп деген сияқты өзілерінің бір қызықты сезімдерін жеткізуге тырысып жатады. Яғни ол мектеп кезіндегі бала махаббат дейміз ғой. Менің ойымша бұндай сезімді барлық адамдар бастан кешкен болар сірә. Бірақ жалпы жаңағыдай хат жазу кезінде біздің сол уақытта жаңағыдай хатты жазып, сондай бір хаттың жауабын күтіп, ол қыздың жаңағыдай қоңыраудан соң хатты жаңағы досың арқылы жіберіп, сабақ біткенше сол қыздың эмоциясына қарап жүру деген нәрсе, сол бір қызық нәрсе болатын. Одан бізге қайтарып жауап хат келе ма, келмей ма, соның өзін күту де бір қызық болатын. Бірақ қазіргі уақытта ондай бір қызық мектепте бар деп ойламаймын, иә, әрине. Себебі неге? Бізде қазір онлайн жаңағыдай телефон арқылы, ұялы телефонымыз арқылы хат жазу лезде, ешкімге сұранбай, ешкімге көмек сұрамай жаңағыдай өзіміз хатты жібере аламыз. Бізде тек қолымызда телефонымыз қосулы, және оның ішінде жаңағыдай тариф деп айтып жатырмыз, ол тарифі болса болғаны, сол арқылы ғана жаңағыдай ғашықтық хаттары болсын, түрлі ізгі жылы ниет тілектер болсын, сол онлайн арқылы жаза аламыз. Ал құрметті көрермендер, біз сіздермен әрмен қарай жалғастырамыз, бірақ оған дейін біздің дайындаған бейнематериалымызды көріп тамашалаңыздар. Адам үшін денсаулықтан артық байлық жоқ. Бақыттың 90% дұрыс денсаулықта екенін ұмытпаңыз. Осы орайда назарларыңызға денсаулыққа қатысты пайдалы кеңестер тізбегін ұсынамыз. Қатты ыстық тамақ ішпеңіз. Ыстық тағамдар ағзадағы микробтармен күресетіні белгілі. Алайда сол бактериялардың ішінде пайдалылары да бар екені рас. Адам ағзасындағы тіндер өте нәзік келеді. Сол үшін ыстық тағам олардың тіршілігіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Әсіресе қалқанша безінің жұмысына бұл кедергі келтіреді. Ауыздан жағымсыз иістің шығуы да осыдан. Сіз ішетін тағам мен сусындар Цельсий өлшемі бойынша 45 градустан аспауы тиіс. Суды бірнеше рет қайнатпаңыз. Су қайнаған сайын өзінің пайдалы қасиеттерін жоғалтады. Ал суды бірнеше рет қайнату арқылы оның ағзаға тигізетін зиянын да арттыра түсеміз. Негізі, суды қайнатпай-ақ оны фильтрден өткізіп алған дұрыс. Құдықтан алынған судың да зиянды тұстары бар. Соңғы кездері құдық суынан мышьяк табылуда. Бұл ағза үшін у болып есептеледі. Суды көбірек ішіңіз. Ағзаны қалпында ұстау үшін күніне 2 литр су ішу керек. Одан артық шудың қажеті жоқ. 2 литрден артық су ішсеңіз, су ағзадағы зиянды бактериялармен бірге пайдалысын да алып кетуі мүмкін. Егер нақтырақ айтатын болсақ, әр адам өзінің бір келі салмағына 30 миллиграмм су ішкені дұрыс. Мысалы, сіздің салмағыңыз 70 келі болса, онда күніне 2 литр су ішесіз. Ал салмағыңыз 80 келі болса, 2,5 литр су пайдаланасыз. Жаңғақ жеңіз. Ол өмірді ұзартады. Жаңғақты күн сайын жесеңіз де артық емес, өйткені оның құрамында Е дәрумені бар. Сондай-ақ жаңғақ адам ағзасының қартаю процесін баяулатады. Ең пайдалы жаңғақ деп грек жаңғағын атауға болады. Грек жаңғағынан күніне 100 граммнан артық жемеңіз, өйткені шамадан тыс жеудің де өзіндік проблемалары бар. Күнбағыс шемішкесін де аздаған мөлшерде пайдаланған денсаулыққа қауіпті емес.
тектісіңізді сақтау үшін оны қолмен шағыңыз. Газ плиталарынан бас тартыңыз. Егер үйіңізде газ плитасы болса, оны тезірек электрлі плитаға ауыстырған дұрыс. Газды сөндірген соң, оның зияны ауада қалып қоятын ескертеміз. Ауада қалған газ шөгіп, қара күйге айналады. Әлгі күйі сіздің өкпеңізге түсуі мүмкін. Сондай-ақ, газдың жарылу қаупі зор екенін де жақсы білесіз. Күн сайын сабынмен жуынбаңыз. Күн сайын сабынмен жуыну теріңізді құрғатып жібереді. Сондай-ақ, сабынды жиі пайдалану арқылы біз терімізді инфекциямен тезірек қартаюдан қорғап тұратын қатарды да жауып тастаймыз. Аптасына 1-2 рет сабынмен жуыныңыз да, қалған уақытта тек қана сумен шайыныңыз. Достарыңызбен қыдырыңыз, жұмыс пен тұрмыстағы проблемалардан әбден демалыңыз, немесе аттракционға барып көңіл көтеріңіз, парашютпен секіріңіз, бұның бәрі сіздің сергек әрі көңілді жүруіңізге әсер етеді. Шылым шегуден бас тартыңыз, темекіден бас тарту сіздің денсаулығыңызға ғана емес, экономикалық жағдайыңызды да жақсартады. Шылым шегуді доғару арқылы сіз ағзаңызды көптеген зиянды заттардан қорғайсыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дегіміз келеді. Күндерің сәтті, шуақты да көңілді өтсін. Бүгін бізде жаңадай айтып жатқан тақырыбымыз пошташылар күніне арналған пошташылар туралы тақырып, яғни хаттар мен сәлемдемелер әлемі деп айтып жатырмыз. Жалпы осы тұста көптеген студиямызда қонақтар болды, олармен сұхбаттастық, сөйлестік. Хат тарату кезінде пошташылардың тарихтағы болсын, қазіргі болсын, қандай бір қызықтарын біле отырдық. Осы тұста маған анандай бір ой келіп отыр. Қазір мысалы айтып жатыр қой, хаттарды электронды жібереміз деп. Электронды жіберуіміз біздің жаңағыдай цифрлық дамуымызға байланысты болатын. Ал цифрлық даму бізде қазір болмағанда, мүмкін біз әлі де хат алмасып отыратын едік. Сол өзімізге қазір елестететін болсақ, мүмкін сол хат алмасу қазір де болатын болса, қалай болар еді, иә? Жаңағы қызықты бір жазған бір туысқанымызға, алыстағы отбасымызға болсын жазған хатымыздың жауабын күту деген нәрсе бізде әлі де болар еді. Жаңа Кәусар ханым, өзіңіз бір сөзіңізде айтып өттіңіз, иә, жаңағыдай достарым маған күтпеген жерден бір сыйлықты берді, қуантты деп. Ал сіз өзіңіз достарыңызға қаншалықты жиі сыйлық бересіз? Әрине, достарға жиі сыйлық беріп тұру керек, себебі бұл достық қарым-қатынастың берік болуына, яғни нығыз болуына өзінің септігін тигізеді. Әрине, бұл тек қана материалдық жағдайынан емес, рухани жағынан да әрдайым бір-бірін қолдап отыру өте маңызды. Яғни құрбыларымен жиі кездесіп, алыста болса онда жиі хабарласып, халін біліп тұру, иә, сонымен қоса, яғни сол сияқты тосыннан сыйлықтар жіберіп тұру, оны расымен де бұл сағынғандығыңызды немесе жақсы көретіндігіңізді құрметтейтініңіздің бір белгісі болып табылады. Сондықтан да жиі қуантуға, жиі кездесіп, халін біліп тұруға тырысамын. Тіпті күнделікті сөйлесеміз десек те болады, жақындағы құрбыларымызбен. Дегенмен де осы бір жалпы достық болсын, туыстық болсын, адамдардың арасындағы бір-бірімен байланысты нығыз ұстау үшін әрдайымда ол адаммен, мысалы, яғни өзіңіздің сөйлесу қабілетіңізді арттыру мақсатында, дамыту мақсатында сол адамның, мысалы, тек қана досыңыз, туысыңыз емес, мысалы, оны әрине міндетті түрде халін біліп, жазып, хабарласып тұрамыз, иә. Ал мысалы, басқа бір адаммен өзіңіздің қарым-қатынасы орнатқыңыз келетін болса, яғни ол іскерлік болсын, немесе достық қарым-қатынас жаңадан бір адаммен достасқыңыз келетін болса, менің ойымша, ол адам туралы кішкене зерттеп білу керек, яғни ол адамның қандай қызығушылығы бар, немен ол кісі шұғылданады, қандай жұмыстарды жақсы көреді, бос уақытын қалай өткізеді. Сол сияқты ол кісінің қызығушылығына сізде қызығушылық танытсаңыз, менің ойымша, бұл ол адамға әсер етеді. Және де күнделікті ол кісінің халін біліп, жағдайын біліп, және де сол істеп жатқан жұмысының қалай болып жатқандығын біліп отырсаңыз, менің ойымша, бұл осы қарым-қатынастың орнатуыңызға өз септігін тигізеді деп ойлаймын. Енді осы тұста Алмас, өзіңді байқап отырмын, жалпы кез келген адаммен тіл табысып кете алатын адам сияқтысың, иә? Енді осы тұста өзіңнің қандай да бір қолданатын техникаларың бар ма? Иә, бұл маған ұнайтыны, адамдармен сөйлесіп, араласып, камера алдында болсын, камерадан тыс болсын, адамдармен араласқан ұнайды, иә. Неге? Себебі мен өзімнің жаңағыдай қалай айтсам, қызығушылығымды ойында қалып кеткен сұрақты ішімде қалдыруға тырыспаймын. Мысалы, бір адамды көрдім, ол қандай маман иесі болсын, тіпті мұғалім болсын, тіпті архитектор болсын, соларға қарап тұрып, өзімнің көкейімде жүретін сұрақтар болады міндетті түрде, сол сұрақтарды қойып, оның жауабын алуға тырысамын, иә. Неге? Себебі мен көп саладан мүмкін хабарым болмауы мүмкін, жаңағыдай құрылыста болсын, өндірісте болсын,
көп хабарым болмауы мүмкін. Сол арқылы сол кісіге сұрақ қойып, яғни әргім өз сұрақ айтқан жақсы көреді ғой. Сол өз туралы көп сұрақ қойып, жаңағыдай өзі туралы көп хабар алып жүремін деп айтсам болады. Неге себебі жаңағыдай адамдармен араласу маған ұнайды. Тіпті ұзақ жолға шыққан кезде біз көріп жатамыз, я автобуста бірге шығатын болсақ, қасымызда көрші орындықта кім бірге отырады, біздің жаңағы сапарласымыз кім болады, немесе поезда сапарластарымыз деп айтайық, көбінесе поезда көп жүргендіктен поезда сапарласымыз туралы жаңағыдай сөйлесіп әңгімелесіп оны кішігірім комплимент айтып мақтасаң, ол саған бірден ашыла кетеді. Менде бір ешқандай бір қатты бір маңызды техника бар деп ойламаймын, бірақ менің техникам сол ішімнің пыспауын қалау, жаңағыдай сөйлесіп адамдармен тіл табысып үйрену деп айтайыншы. Ал жаңағы бір сөзімізді айта кеттік, өзіміздің мектеп кезінде де пошташы рөлін атқарып үлгеріппіз, иә. Ал құрметті көрермендер, сіздер де қандай да бір пошташы қызметін атқардыңыздар, ғашықтық хаттан бөлек біреуге бірдеңе жеткізіп бердіңіз бе, немесе сізде әлі жеткізіп жүрсіз бе, сол туралы айтып біздің тікелей эфирге хабарласып қоңырау шалсаңыздар болады. Дәл солай, құрметті көрермендер, ал дәл қазір сіздердің назарларыңызға келесі бір дайындаған айдарымызды ұсынамыз. Мен әдеттегідей таңды кофеден бастадым, бірақ мұны күнделікті тұтыну қаншалықты дұрыс екенін білмеймін, сіздерде де солай шығар. Ал нутрициолог маманның айтуынша, кофені басқа сусындармен алмастыруға әбден болады. Иә, солай ғой? Иә, әрине. Мысалы, таңертен кофенің орнына ыстық су, лимонмен ішсеңіз, қайда пайдалырақ болады. Рахмет. Жақсы. Ал айтыңызшы, кофені басқа немен алмастырамыз? Кофені, мысалы, үш түр бар. Кофені компот істеп жасақ болады. Біріншісі, оған үйдегі бар жидектерді қосуға болады. Екіншісі, жай суға. Лимонмен, иә? Жай сумен лимон қосып, ыстық суға қосуға болады. Және де жай комнатный температура дейді ғой. Сондай су қосып, іштеңіз болады. Ол да өте пайдалы, сергітеді. Таңертең, мысалы, газдалған су ішкіңіз келсе, сонда дәріханада сатылады, любой дәріханада витамині бар. Соны жай суға қоссаңыз, салқын суға. Газдалған сусын ғана алады ма? Иә, магия. Ендеше компоттан бастайық, иә? Су құямыз, және де мындай құлпынай қосамыз, үйдегі бар жидектерді қосамыз. Сіз алма кесіп сала беріңіз. Фруктозасы бар. Қалпыспан қоса болады? Иә, ішіндегі мынау құлпынайларда фруктоза болады. Балаларға өте жақсы. Біз су құйып, жидектерді, жемістерді бәрін салдық. Енді бұны қайнатамыз. Қайнатқаннан кейін бізде надай сусын шығады. Мындай әдемі. Келесі лимон мен су, иә, бағанағындай. Мына туралғанын салсақ. Біреуіне туралғанын салайық, біреуіне соғын шығарып сойып көріңіз. Витамин С көп. Мына былай ішсеңіз, сосын жеп көрсеңіз, талшықтарын аласыз, пайдалы. Және де ішінде асқорытуға асқазанның қышқылдығын көтереді. Келесі бізде жаңа өзіңіз дәріханада сатылады дедіңіз, иә? Бұл дәріге де түрі ұқсайды екен, бірақ ішінде витамин мен минералдар бар. Аха. Суға қосып көрсек болады ғой? Салқын суға ма? Салқын суға қосасыз, сонда газдалған су болып шығады. Аха, көрейік. Сала беріңіз. Қандай себебі еді екен? Газдалған сусын алмастырады, иә? Қарап отырсақ, мына жерде реакция кетті. Көпіріктер пайда болды. Ішінде көп витаминдер бар. Газдалған сусыннан қарағанда осындай пайдалы. Дәруменге бай, витаминге бай, пайдалы сусын ішкен. Және қолжетімді. Иә, қолжетімді. Сонда іші әдемі, свет әдемі болып. Нағыз газдалған сусын? Витамин С көп, цинк көп, А витаминдер көп, Б витаминдер бар. Кофенің қандай түрлері бар, оның пайдасы мен зиянына тоқталып өтекші, көрерменде ескеріп жүрсін, біліп жүрсін. Айта кетейік, кофенің үш түрі бар, қазір мен біздің столда. Ол кофедәндер, бұны блендерге салып, ұсақтауға болады, иә. Және де мынандай растворимый дейді. Дайын. Дайын. Және де мынау үште бір кофе. Наюкиюн қолдануға керек емес, иә. Қолдансаңыз, мындай кофені ішіп көріңіз. Өйткені бұның ішінде
нағыз кофе бұл? Бұл нағыз кофе. Ешкінде қоспасыз. Қоспасыз. Және де бұның пайдасы көп. Антиоксиданттарға бай, көңіл күйді көтереді, ұйқыны ашады, мидың жұмысын жақсартады. Ал зияны болса, жүрек аурулары бар адамдарға, оны ішуге көп болмайды. Я қымбат көрермен, кофені біз көрсеткен осы сусындармен алмастырсаңыз болады. Аман сау болыңыздар. Ал құрметті көрермендер, біз сіздермен әрмен қарай жалғастырамыз. Осы пошта тақырыбында жалпы қызықты фактілер мен рекордтар жайлы айта өтсек, ең бірінші әлемдегі ең қымбат немесе ең үлкен сәлемдеме. Ең қымбат сәлемдеме 2011 жылы Лондонның Сотсби аукционында 2001 жылғы Құрама Штаттарда 10 күн атты көркемөнер туындысы 11 миллион фунт стерлингке сатылды. Бұл әлемдегі ең қымбат сәлемдеме деп есептеледі, өйткені бұл мұражайға сыйға тартылған. Келесі ең үлкен сәлемдеме 2007 жылы ақшта FedEx компаниясы 2,5 тоннадан асатын сәлемдемені жеткізіп, Гиннестің рекордтар кітабында әлемдегі ең үлкен сәлемдеме ретінде тіркелді. Сәлемдеме масштабы оқиғасының бір бөлігі ретінде жасалды және ерекше назар аударды. Тамаша, енді осы тұста ең жылдам хат жеткізу рекордына тоқталатын болсақ, иә? Ең жылдам хат жеткізу 2007 жылы әлемдегі ең жылдам хат жеткізу рекорды Тасмания, Австралияның Australia Post қызметі арқылы орнатылған екен. Хат 0,6 секундта жеткізілген, ал арақашықтық 15 метр болған екен. Ал ең жылдам почта жеткізу 2014 жылы Канадада Jetman ұшқыш Винсент Рефорж Францияда Швейцарияға дейін 3 минут 16 секундта почта жеткізіп, жылдам почта жеткізу рекордын орнатқан екен. Осындай почта туралы қызықты деректері бар екен, құрметті көрермендер. Ал дәл қазір назарларыңызға келесі бір тамаша бейнебаянды ұсынамыз. Махаббатым басылмаған, қызыл гүлім ашылмаған, баршындығын жасырмаған, қош жүрек ай қосылмаған, мен оралып келем бүгін, саған қатты сенем күнім, сыйға берген көз моншағын, көзге түссін сенен бұрын. Көз моншағын қолындағы, көз моншағын үзіліпті, эх, қарақат көздеріңе, көрмегендер қызығыпты, маған деген бас әлде кімнен бұзылыпты, көз моншағын қолыңдағы, көз моншағын үзіліпті. Жаным, сағынғанда келер қашан, жүргенде сезімнен шаршап, жолығып қалып кез болысат, біз екеуміз екі адамбыз, естелік болсын көз моншағы. Көз моншағын қолыңдағы, көз моншағын үзіліпті, эх, қарақат көздеріңе, көрмегендер қызығыпты, маған деген мас көңілің, әлде кімнен бұзылыпты, көз моншағын қолыңдағы, көз моншағын үзіліпті.
біз сіздермен әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі бізде жаңа тақырып хаттар мен сәлемдемелер әлемі. Бүгінгі бізде болған 2 сағаттық сұхбатта эфирімізде пошташылардың қандай маңызды қызметтері бар екенін, олардың өндірісте маңызды қызметтерін атқаратын істерін барлығын білдік. Олар туралы қызықты да фактілер білдік және олардың негізгі міндеттерін де біліп отырдық, иә. Дұрыс айтасың, Алмас. Расымен де бүгінгі біздің тақырыбымыз хаттар және мен әлемдегі сәлемдемелер әлемі бұл деген тақырыпта сөз қозғады және осы тақырып көлемінде сіздерге пайдалы кеңестер, пайдалы ақпараттар бере алдық деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, өкінішке орай бізге берген уақыт соңына жетіп қалған екен. Сонымен қоса расымен де бізде бүгін қонақта түрлі қызықты қонақтарымызда болды, өздерінің ақпараттарымен білімдерімен бөлісіп отырды. Енді алдағы уақытта да осындай қызықты қонақтарды әрдайым шақыратын боламыз. Сондықтан да міндетті түрде әр дүйсенбіден жұмаға дейін таңғы сағат 8-ден 10-ға дейін Алтай таңы қосулы болсын дейміз. Құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз, бар болғаны келесі кездескенше деп қана айтамыз. Иә, құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше. Бүгінгі эфирде тізгіндеген менің әріптесім Кәусар Идаятқызы және мен Алмас Келесбай. Бүгінгі эфирді осымен тәмамдаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.